Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, бүгінгі күніңіз жемісті, еңбегіңіз өнімді болсын. Қайырлы таң, қадірлі көрермен, таңыз берекелі, күніңіз мерекелі болсын деген тілекпен хабар таратуды бастаймыз. Есенсіздер ме, Таң Шолпанның тұрақты көрермендері. Сүбелі сұхбат, сан түрлі сюжет, сіз естімеген жаңалықтар алдағы 3 сағаттың еншісінде. Біз бастаймыз, алдымен аңдатпа. Ғабит Мүсірепов пен Мағжан Жұмабаев қай қалада тұрады? Еліміздегі ерекше есімдері, тегі тарихи тұлғалар мен аттас азаматтар кімдер? Бүгін көрсетеміз. Қалайды таңғалдырған табиғаттың таңға жайып туындысы, жаңбыры түрлі түсті болуы мүмкін бе? Бүгін халықаралық пошта күні. Аталған сала маманының бір күні қалай өтеді, оның қызығы жайында Таң Шолпаннан бақылаңыздар. Жүзікпен емес, жүрекпен жарасқан жұптар, бір-бірімен бас қосқан негіздер қалай танысты? Сирек кездесетін отбасы бүгін бізде қонақта. Құрметті көрермен, алдағы 3 сағат көлемінде осы және өзге де тақырыптарды қамтуға барынша тырысамыз. Иә, ал қазір бүгінгі таңғы сауалды мұқият тыңдап алуға шақырамын. Музыка танушы, фольклорист Александр Затаевич қай ғалымнан 25 қазақ әнін жазып алған? Аталған сұрақтың жауабын білсеңіз, бізге тікелей эфир арқылы хабарласа аласыздар. Байланыс телефонымыз 75-72-22, сонымен бірге Таңшолпанның инстаграмдағы ресми аккаунтына да пікір қалдыруға болады. Иә, қымбатты көрермен, сіздер таңғы сауалға дайындалыңыздар, ал біз бейнебаянға кезек берейік. Мен сүйем деп уәдемді берем, мені сөз
Қымбатты көрермен, ұлттық арнада таң шоу пан тікелей эфирдеміз. Көңілдеріңіз бір көтеріп қалды деген ойдамыз. Әсел, солай ба? Әрине, хабарымызды одан ары қарай жалғастырайық. Қазір озық технологиялардың көші бастаған дәуірі. Қарапайым поштаның өзі электронды нұсқаға тіпті дронмен жеткізуге дейін дамып, жетіліп жатыр екен. Жалпы ең алғашқы поштаны римдік турн и такси әулеті құрған деседі. Бұл 15-ші ғасырдағы Вена мен Брюссель қалаларын кейіннен күллі Еуропаны байланыстырушы негізгі мекеме болған. Ал бүгінде әлемдегі ең ірі пошта қызметі ақшта орналасқан, ол 900 мыңдай адамды жұмыспен қамтып отыр екен. Жұмыскер демекші, бүгін әлемдегі барлық пошташылардың төл мерекесі. Бізге беймәлім болса да, міне, студияға тікелей алып келіп тұрған өте оперативті жұмыс істейтін пошташылардың қызметіне алғыс айтып қойғанымыз дұрыс шығар. Мынау біздің жаңа жүргізушілерге келген хаттар ғой деймін. Сымбатты қыздар мен сымбатты жігіттерді сұрайтындар көп болып кетті. Жалпы пошташының бір күнімен сіздер де таныс болғыларыңыз келетін шығар. Осы хаттарды қайдан алады, қалай жеткізеді, жолда қандай қызықтар болады, осының бәрін қазір сюжеттен білеміз ба? Әлде қалай? Бірінші хатты оқимыз ба? Біздің режиссерлеріміз аяғасынан ұсыныстар айтып жатыр. Оқиықшы хат. Ардақ, саған кім хат жазыпты? Таң бозынан оянып, там шапағына боянып, халыққа қалтқыз қызмет көрсетін таңшолпандықтардың еңбегі әрдайым ерен. Көңілшар хабардың көрермені көп болсын, көзі қарақты көрерменге ұсынар дүниелеріміз таусылмасын, шығармашылықтарыңыз сарқылмасын. Құрметті әйгерім, Ардақ, Әсел, мына өлең жолдар өздеріңізге арналады. Қабылдаңыздар. Таң қаламын күлкісіне мен оның, қарымына, талантына сенемін. Таңшолпанды әр таң сайын бақылап, әйгерімнің келбетін көремін. Мынаны сіз оқыңызшы. Екінші шумақты. Шаш үлгісі басқалардан бөлек қой, мәнері де өзгелерден ерек қой. Ауысыпсыз таңшолпанға Ардақ жан, бір барғанда аттап өт. Ардақ, әттең бұрынғы ескі әріптесім ғалымжан болсаң, дымыңды қалдырмай әзірге тастайтын. Жарайды, ол күнге де жетеміз. Қорқып отырмын жай. Айтқан сөзін көрермен оғардай, Әсел ханым шыңда өскен шынардай. Ауа райын айтып жібер бүгінгі, біз отырмыз сүйімізден шыға алмай дейді. Сәлдеңсің ауа райы болатын шығар. Ал енді пошташы осы хатты осы таңғы жақсы көңіл күйді қағазға жазылған әдемі біздің мерекелік көңіл күйімізді алып кеп берген пошташының еңбегі туралы білейік. Бүгінге хат көп екен, хаттарды реттеп алайын. Құрыптап алып, өз бөлмемізге барамыз. Таңғы ертеңгі жұмысымыз бірінші хатты құрыптап алып келеміз. Оның кейін бұны телефон арқылы басып алып, одан жұмысымызды одан ары қарай жалғастырамыз. Әсемгүл, кеткіз ұпарағын шарт бен. 120 хатта сәлдегі? 120 хат бүгін. Рахмет. Толық номерлі болғаннан кейін бұл хаттарымызды өзіміздің жүретін бағытымызбен қол сумкамызға саламыз. Енді сырт киімімді киіп алайын. Дайынмын мен енді. Ал кеттік. Мынау біздің Қазпоштадан берген арнайы көлігіміз. Самокат, жазда негізі осы самокатпен жүреміз. Мен Қазпоштаға жұмысқа кіргеніме 8 жыл болды, 12 жылдан бері жұмыс жасап жүрім. Ұнайды жұмысым. Өзім сүйіп ұнатып келдім. Қазір жасым 55-те. Жақсы пошташы ол кісі Күләштәте, өзінің жұмысын жақсы біледі, керемет жан, жас үлкен болса да, жас қыз сақылды жүгіріп жүреді, жұмысын өзінің тиянақты жасайды. Ол кісі туралы көп айтсам, несі жақсылығы көп, шын айтсам. Жұмысымыздың режимі сағат 8-ден 3-ке дейін болады, 30-ке. Адамның жүрген жүрісіне байланысты ғой негізі. Мен тез жүремді кейде 12-де 1-де кетіп қаламын. Оған да байланысты, ерте барып немерелеріңе отырасың. Кешкі сағат 7-ге дейін отырмайсың да жұмыста. Адамның денсаулығына да пайдалы спорт қой бұла.
Бұл самокат бергелі бері жұмысымызға да кішкене көп жеңілдік тиді. Себебі бұрын 3 сағат жүретін, қазір мына 1 жарым сағатта апарып тез жеткіземіз жеткізетін жерге. Сонан кейін үйге қайтамыз. Алло, саламатсыз ба, почта. Сіздерде Жанпейісова тұра ма? 8 жыл істегеннен кейін мен енді бәрі клиенттерімді жатқа білемін. Клиенттерім апарған кезде олар алып қуанса, мысалы, мен де қуанам оларды. Қуанышпен береміз. О, сәлеметсіз бе? Қалыңыз қалай? Еркінай. Денсаулығыңыз қалай? Денсаулығыңыз қалай? Сізге хат келді. Е, мінерге қол қойыңыз. Мынау кісі жақсы кісі. Жаңбыр жауса да, қар жауса да мына кісі келеді. Алло, саламатсыз ба? Почтальон, есікті ашасыз ба? Сізге газет алып келдім. Алғаш барып жүргенде клиенттерім ойлапты мені жас қыз екен деп, менің 55-ке келгенін ешкім білмейді екен сонда. Мен жұмыс уақытым бітті. Енді қой почтаға барып, телефондарыммен жауып хаттарымды. Сонан кейін үйіме қайтайын. Иә, таңертең тұрып есік алдына шыққан кезде поштаның жәшігіне арналған қорапшалар толып тұрады. Бұларды қай кезде пошташылардың оны толтырып кететіні, қай кезде қойып кететінін білмей де қаласың. Сондықтан кейде бір тым сабырлы, бірақ өте қауіпті жұмыс деп ойлаймын. Өйткені қай алаңқайда қандай адам қандай ит күтіп тұрғанын құдай білсін, иә. Сондықтан аман болсын дейміз. Біз енді хабарласқан көрерменімізге кезек берейік. Біздің сұрағымызды ести сала жауап беруге асыққан ағайынға, Алматы облысынан қателеспесем. Қайырлы таң. Я жауап бермес бұрын мен мына сыйлығымды көрсетіп қойын. Қайырлы таң. Енді жауап бермес бұрын ынталандыру сыйлығын көрсетіп қойын. Қазақ елі. Қалыңыз қалай? Бүгінгі қасиетті жұмамыз мүбәрәк болсын, жұмыстарыңыз алда болсын. Айтқаныңыз. Анау жаңа мына екеуін танымай тұрым, Айгерім білемін ғой мен. Енді дұрыс қояға. Танысып қойыңыз. Арда, Әсел, біздің Таңшолпан жаңадан көрерменге таныстырған жүргізушілеріміз. Амин, амин. Аға, жауабыңыз. Аумин, айтқаныңыз. Әлкей Марғұланнан. Әлкей Марғұлан. Әлкей Марғұлан. Жақсы, жауабыңызды қабылдадық. Әрине, әдеттегі шарт бойынша хабарымыздың соңында кімнің бірінші болып дұрыс жауап бергенін айтамыз. Күтіңіз. Карантин кезінде енді жаңағы поштаның көмегіне жүгінгендер көп болды. Тіпті аталған қызметпен кәсіппен байланыстырғандар да бар. Ал тойдың нағыз қызатын науқанында асабалар қауымы арқандалды. Себебі де түсінікті ғой енді. Елдегі карантин торқалы тойды тоқтатты десек болады. Карантин елдің еңсесін басып, әлеуметтік әл-ауқатына да әсер етпей қоймады. Той бизнесін тұрақты жұмысына айналдырған той ұйымдастыру агенттіктерінің де табысы біраз азайып қалды. Наурыздан бері нәпақасыз қалғандардың қатарында елдің қызықшылығына қызмет ететін асабалар мен фотографтар да бар екенін мойындау керек. Той тізгіншілері немен айналысып жатыр осы күндері? Әріптесіміздің Айнұр Маратқызының сюжетіне қарайық. Бұл Ақтаудағы белгілі шоумендер қатарындағы азамат Айдар Кәрімбаев. Той науқаны қызып тұрған уақытта ол аптаның 4 күнде той жүргізетін. Ал тапсырыс бірнеше ай бұрын түсетін, тіпті еліміздің өзге аймақтарына да арнайы шақыртумен барып жүрді. Карантин басталды, той тоқтады. Алайда Айдар қиын уақытта қол қусырып қалған жоқ. Заманға сай кәсіпке ден қойды. Вайн түсіре бастады, бірақ басқалар сияқты жеңіл әзілге құрылған емес. Мағыналы видеолар түсіреді. Өткір шындықты астарлы қалжыңмен жеткізіп жүр. Жайлап сау. Жайлап климнасына сау. Қайықтың білемі? Иә, климнасына сау деймін, міне қара. Мына климнасына сау, шеш оны мына. Все, бит. Бұл Вайн Айдардың жұлдызын жақтыресек те болады. Осы бейне жазбадан соң оған мәселесін айтып хабарласушылар бірден көбейген. Қазір дайректіне күніне 10-20 хабарлама келіп түседі. Ал 4-5 айдың ішінде Инстаграмдағы оқырман саны 30 мыңнан 170 мыңға жеткен. Қазір көпшілік арасында ол халық вайнері атанып кетті. Менде бір мағыналы вайн.
ашшы шындық дейді ғой. Көбісі маған комментарий жазады, Айдар, күлеміз ба, жылаймыз ба дейді. Енді сол әзілмен, сол вайнмен егер проблема шешілсе, мен шынымен де мен қуанам, халық қуанады. Сол мақсатым сол, жоғарыдағылар көріп, жұмысын істеп, контроль жасап, проблеманы шешу керек. Осылайша әскер жігіт бір оқпен екі қояндатып жүр. Ол қазір жарнамалық видео үшін 250 мың теңге алады. Айтуынша, бұлда тәп-тәуір табыс болып отыр. Айына кемінде миллион теңге түседі. Сюжетті өзі ойластырады. Күнде ұйықтар алдында екі жаңа сценарийін дайындайды екен. Келешекте кино түсіруде жоспарында бар. Бұл фото түсірудің шебері Ерлан Қыдыровтың жұмыстары. Ерлан да карантин уақытын босқа өткізбепті. Нақты айналысатын кәсібінен түсетін табыс бірнеше есеге азайған соң бизнестің басқа бағытын дамытып жатты. Тұрғын үйлерді жөндеуден өткізіп, коммерциялық нысан ретінде жалға береді. Мәселен, бұл Ерланның бұрын өзі тұрған үйі, әрі фотостудиясы еді. Қазір жөндеуден өткізіп, жалға алушылармен келісім шарт жасасты. Ауданы 90 шаршы метрлік нысан енді жиһаз салонына айналады. Бұл оның жалға беріп отырған екінші меншігі. Кәсіптің бұл түрі тұрақты табыс әкеліп тұр. Әрі қандай жағдайда да тоқтап қалмайды. Әрине, ол шығармашылықтан қол үзген жоқ, бірақ болашақта жаңа бизнесін жолға қоюды жоспарлап отыр. Әрине, бұл бизнесті әлі де дамытамын. Бұл бизнестің дәмін көргесін, енді бұл бизнесін айырылмауға тырысамын. Алға мақсат қойдым. 1-2 жылдың ішінде осындай бір коммерциялық нысанды көбейтіп тұрамын деген мақсатпен. Карантин халықты жағдайға қарай бейімделе білуге үйретті. Осылай уақытша табысынан айырылғандар өзге салаларда өздерін дамытып жүр. Нағыз іскер адам қай кезде де тығырықтан шыға алады дегені осы болса керек. Айнұр Маратқызы, Амангелді Тұрахмет, Айгерім Иманбаева, арнайы Таңшолпан үшін Ақтауда. Енді білмеймін, Ақтау тығылып той жасаудан бірінші орынға шыққан қала, өткенде рейтингте шықты. Ал фотографтардың жұмысы осы локдаун кезінде қайта қыза түскен сияқты, өйткені сауда онлайнға көшті. Әрбір тауарды суретке түсіріп, табыстап жүрген фотографтардың жағдайы жаман деп ойламаймын. Құрметті көрермен, Айгерім сәл-сәл ашуланып отыр. Бұл статистикамен келіспей отыр. Не, кез келген дүниеге объективті қарау керек деп ойлаймын. Және пысық адам кез келген жағдайдан аман шығады, иә? Жарайды, енді оптимизмге шақырып отырған түрім ғой. Тәж вирусы деген жақсы бір тақырып бар. Екінші толқын бола ма, болмай ма? Бұл жағын енді әрине ешкім білмейді деген болжамдар ғана бар. Дегенмен дайындық баяғыда басталып кеткені белгілі. Қазірден ақ бүкіл Европаны қайтадан жайлап келе жатқан індет бізге де келіп қалуы мүмкін. Әрине, енді сақтық шараларын ұмытып бара жатқанымызды рас. Әлеуметтік желілердегі үш ақпараттың бірі тура осы COVID тақырыбында. Себебі күз тұмау мен әртүрлі вирусты дерттердің маусымы. Күні кеше өткен президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлының COVID-ке байланысты кеңесі еркінсіп бара жатқан қоғамды бір ойландырып тастағандай. Қала тұрғындары карантиндік шараларды сақтап жүр ме? Азаматтардың маска тақпауын кім қадағалауда? Әріптесіміз Ботагөз Советқызынан анықтап көрген болатын. Масканыз қайда? Апа, масканыз қайда? Автобусқа мінейін деп бара жатсыз өзіңіз, масканыз ұмытып барасыз ғой. Рахмет. Масканы ұмытпаңыз, иә? Аға, масканыз қайда? Сәлеметсіз ба? Масканыз қайда? Масканыз. Сіз көпшілік жерде жүргеніңізді білесіз бе? Неге тақпаймыз маска? Қазір аламын, аптекадан. Маскаларыңыз қайда? Қалтамда ма? Неге тақпайсыздар? Маска неге тақпайсыздар? Маска алып отырмын, мұнда көз бар. Сіз сатушысыз ғой, иә? Жоқ, тамақ. Келушілер енді қалай маска тақпайсыздар? Жоқ, маска тағып отырмын, просто мынандай маска киейін дегенмін да. Енді ол жерде мұрынның өзі, аузыңыз бәрі ашық тұрады ғой, сіз қызықсыз бетіңізді жапқанмен. Мынандай маска тағу керек, аға. Маскаңыз қайда? Маскаңыз. Иә, бетперде тағу өз алдына, қазір дәмхана, сауда орталығына келушілер. Қоғамдық көлік жолаушылары карантиннің аяқталмағанына қарамастан тиісті талап пен сақтықты ұмытып кеткендей. Оған біз жүргізген сауалнама мен мына видео дәлел.
Жұмыстан үйіне асыққан жолаушы да, көлік тізгіндеген жүргізуші де санитарлық нормаларды сақтамайтынын көрдік. Ал бұған арнайы мамандар қандай түсінік береді? Пандемия салдарынан жүргізушілердің саны күрт азайды. Қоғамдық көлік жүрмегендіктен көп жүргізуші басқа жұмысқа ауысты. Сол себепті қазір тасымалдаушыларға жүргізушілер қажет. Бірінші және төртінші автопаркте жұмысқа қабылдау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Хабарландыруларды автобустардан да көруге болады. Енді той-томалақ жайында айтайық. Карантин талаптары жеңілдетілді. Ал 6-7 ай бойы той жасауға асыққан адамдар жапа-тармағай қызын ұзатып, ұлын үйлендіре бастады. 50 адамды ғана жинауға рұқсат берілгенмен, қазір қонағын екеселеп шақыратындар да аз емес. Мейрамханалар да жарты жылда кеткен есені қайтаруға тырысып жатқандай. Алло. Алло, саламатсыз ба? Мәтір. Сен мейрамханасы ма? Иә. Сіздер қазір тапсырыс қалдырып жатсыздар ма тойға? Аз, аз адам бар. Енді қонағым көп болып тұр. 100 шақты негізі, бірақ аз айтамын ғой, бірақ 50 адам емес енді. Қашан болады? Қарашаның 20-сына. Оған шейін көрейік. Рұқсат аламыз ба, әлде ешкімге білдіртпесек бола ма? Ешкімге білдіртпесек те рұқсат ешқандай жоқ қой, даже 50 адамның өзі ресторан сияқты бөлік бөлік отырғызу керек қой. Так, 25-не ма? Ну, келіңіз, давайте поговорим, договоримся. Бола ма 100 адам? Ну, вообще нежелательно. Сол жоқ, іштен есікті жауап төлейміз ба? Подробности, когда подойдете, покажу. 200 адамға? Иә, 200 адам болдық қой. 200 адам той болып отыр ма не? Иә. Болады ғой, иә, демек той жасауға 200 адамға. Енді бәрі тығылып жасауға тұрсыз енді. Қазіргі таңда карантин талаптарын енгізгеннен бастап, полиция департаменті қызметкерлері мен сонымен қатар жергілікті атқарушы органдар қызметкерлері 1200-ден астам құқық бұзушылықтар анықталып, оның 600-дан астам заңды және жеке тұлғалар әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Елорда бойынша қазіргі таңда 8 мобильдік топ құрылған. Сол 8 мобильдік топпен 4-еуі күндізгі уақытта, 4-еуі түнгі уақытта, түнгі уақытта режим сақтау бойынша. Сол себепті күнделікті 60-70-тан астам нысандар тексеріледі. Мұндай тексеріс тек Елордада ғана жүргізіп жатқан жоқ. Еліміздің барлық аймағында да дәл осылай бақылау жүргізіледі. Әйтсе де қанша май бойы жұмысымыз тоқтап тұрды деп наразылық танытатындар көп. Онысы орынды, бірақ заң бәріне ортақ. Өйтпеске амал жоқ. Себебі еліміздегі жағдай тұрақты болғанымен Италия, Германия сияқты Еуропа елдерінде коронавируспен ауырғандар саны 60%-ке артқан. Ресейде өткен тәулікте 11615 адам ауруға шалдықса, Түркияда күніне 1603 жағдай тіркелуде. Бельгияда коронавирус жұқтырғандар саны жылдам өсіп, бір тәулікте шамамен 2500 адам ауырғандықтан қоғамдық тамақтану орындары 8 қазаннан бастап бір айға жабылды. Жалпы Еуроодаққа кіретін елдерде Қазақстанмен салыстырғанда COVID-19-мен ауырған адамдардың саны 13 есе көп. Сол себепті еліміздегі әуежайларда қатаң карантиндік шаралар енгізілді. Осы Қазақстан азаматтары шетелден келген барлығы, егер де ПТР әдісімен зертханалық зерттеу анықтамасы қағазы болмаған жағдайда, олардың барлығы карантиндік стационарға 2 күнге жатқызылады. Онда COVID-19-ға ПТР әдісімен зертханалық зерттеу нәтижесін алғанша. Біз осы 6 қазаннан бастап, біздің Қазақстан Республикасы мемлекетіне 30 рейс әуе көлігімен келді. Олардың 3000-дай жолаушы келген болатын, оның 2225 адамда осы анықтама қағазы болды. Қалған 293 адам әуежайлардан карантиндік стационарға жатқызылды. Дер кезінде қабылдаған шешім бір шама келеңсіздіктің алдын алатын анық. Сондықтан заңға бағынып, санитарлық нормаларды сақтай жүрейік. Себебі саулық сақтықта. Біздің өміріміз жасаған әрбір ісімізбен өлшенеді. Алайда ол үлкен іс пе, кішкентай ма, маңызды емес. Ең бастысы, сіз қандай да бір қадам жасадыңыз. Себебі біздің кез келген әрекетіміз үлкен өзгерістерге бастауы мүмкін. Сол үшін де айналаңызға тек қана жақсылықты үндеңіз. Саулық сақтықта.
Ұйқысынан енді оянып, ұлттық арнаны қосқан көрермендерімізге таң қайырлы болсын дейміз. Құрметті көрермен, біз бағдарламамызды одан әрі қарай жалғастырамыз. Әлемде ковидке шалдыққандар 36 миллион адамнан асты. 1 миллионнан астам адам қайтыс болған. 25,1 миллион адам аурудан жазылған екен. Қазір Еуропада індет қайта белең алып келеді. 7 қазанда Қазақстанда 266 адамның коронавирус пневмониясына шалдыққаны анықталды. Өткен тәулікте пневмонияның осы түрінен бір адам қайтыс болған, 9 адам жазылған. Құрметті көрермен, осы турасында біздің сұрақтарымызға жауап беру үшін бүгін біздің студиямызға қоғамдық денсаулық сақтау басқармасының стационарлық көмекті ұйымдастыру бөлімінің басшысы Гүлфайрус Ысқақова келіп отыр. Қайырлы таң, көңіл күйіңіз қалай? Жақсы, рахмет. Енді осы COVID-ке келетін болсақ, негізі кеше елімізде COVID-19 бен сырқаттанудың тәуліктік өсімі күрт өсіп кетті. Бұл 4-ші қыркүйектегі көрсеткішке қарағанда әжептәуір жоғары. Қазіргі уақытта Қазақстан бойынша, Нұр-Сұлтан қаласы бойынша эпид ахуал қалай? Эпид ахуалға келетін болсақ, олар қатты өсті деп айта алмаймыз. Енді алдыңғы күні 11 болатын болса табылған адамдардың саны, кейінгілер 8 болды. Осылай бір шеттей емес, бір түсіп, бір көтеріліп тұрған жағдай бар қазір. Жалпы енді Нұр-Сұлтан қаласында бүгін 14 мың адамдай бұл инфекцияны жұқтырған екен. Жалпы Қазақстан бойынша 19% үлес алып отырмыз. Енді бірінші толқында бәріміз толқып қалдық. Карантинді күтпедік, сасып қалдық десек те болады. Кейін сабақ алдық. Егер де екінші карантин жарияланатын болса, Нұр-Сұлтан қаласы бойынша қанша стационар іске қосылады, қанша реанимациялық төсек дайындалған? Себебі күні кеше денсаулық сақтау министрі Алексей Цой 90 айында екінші толқын болу мүмкін деген болжамдар айтып кеткен болатын. Сонымен қатар жалпы өкпені жасанды желдету аппараттары жеткілікті ме осы қаламызда? Сұрағыңыз орынды. Екінші толқынға баратын сабақ алдық десек болады. Қазір әкімнің қолымен екінші толқынға байланысты жоспарымыз қолға алынды. Жоспар бойынша бүкіл стационарларды 3 кезеңге бөліп отырмыз. Бірінші кезеңде енді 5 стационарды қосамыз деп деген жоспар бар. Егер енді Алла сақтасын, екінші одан үлкен ол 5 стационарымыз толық болатын болса, 80%-дан жоғары болатын болса, онда тағы да 12 стационарды қосамыз. Одан кейін енді ол арда толығып орында жетпей жататын болса, тағы да 7 стационарды қосамыз. Ол үшінші кезеңде ауруханадан бөлек жатақханалар мен жаңағы қонақ үй кешендерінде орындар дайындап жатырмыз. Қазіргі уақытта қанша стационар іске қосылды, қанша стационар жұмыс істеп тұр? Қазір толыққанды 2 ғана стационар жұмыс жасап тұр. Жаңа бір жұқпалы аурухана, екіншісі карантиндік стационар. 6 қазаннан бастап жаңа қаулыға байланысты барлық шетелден ұшып келген азаматтарымыз жаңа коронавирустан анықтамасы болмаған жағдайда сол карантиндік стационарға жатқызылып жатыр. Енді 6-7 сағаттың ішінде қайтадан шығарылып, үйлеріне жіберіліп жатыр. Бұлай сақтасын, олардың арасында әлі коронавирус анықталған жоқ. Барлығының анализдер тез болып жатыр. Енді бірінші карантин бізде 17 наурызда қателеспесем жарияланған болатын. 13 наурызда бастап. Содан бастап парацетамолға дейін шыны керек табылмай қалдық. Қаншама халық сандалып жүрді, іздедік. Тіпті система қоятын дәрі-дәрмектің өзі болмай қалды. Енді екінші қазіргі уақытта осы дәрі-дәрмек жағы қалай болмақ, қаншалықты дайын? Егер де 90 айында шынымен де екінші кезең, карантиннің екінші кезеңі жарияланатын болса, оған қалай дайынсыз? Әрине дайындалып жатырмыз. Стационармен қоса жаңағы стационардағы дәрі-дәрмекті де дайындап жатырмыз. Амбулаторлық поликлиниканың деңгейінде де дәрі-дәрмектерді алдық. Енді мемлекеттік ұйымдарда дәрі-дәрмек ылғи жеткілікті болған. Дәрі-дәрмек жеткен жоқ, ол жаңағы жекеменшік дәріханаларда өте не болды. Енді жекеменшік дәріханаға ешқандай ықпал ете алмаймыз ғой. Оған қарамастан біздің жаңағы Нұр-Сұлтан қаласы әкімі дистрибьюторлар дейміз ба, солармен жұмыс жасап, тезірек жетіспеген ыстық төмендететін гормональды жаңағы дәрілерді тезірек сол жекеменшік дәріханаларға поставка дейміз ғой, әкелуге жеткізуге көмектесті. Иә, шілде айында сондай жұмыстар жасалды.
енді бұл екінші толқын басталатын жағдайда тағы да сондай жұмыстарды арға жалғастырамыз. Бірақ мемлекеттік ұйымдарда дәрі-дәрмек бәрі толығымен жеткілікті. Енді негізі осы 42-тің 15-нен бастап елімізде емханаға тіркеу науқаны басталған болатын. Басқа емханаға ауысу үшін не істеу керек? Және емхананың тіркеуден бас тарту мүмкін бе? Қандай жағдайда бас тарта алады? Осы сауалға кішкене сұраққа қойсақ. Сұрағыңызға рахмет. Емханаға тіркелу қазір е басталды. Дұрыс айтасыз, 2 ай ішінде жүргізіледі. Яғни 15-ші қазанда. 15-ші қыркүйекте басталды. Қыркүйектен 15-ші қараша айына дейін жалғасатын болады. Енді бұған үйден шығып емханаға барудың қажеті жоқ. Егов порталы арқылы өзінің жаңағы өтінімін берсе болды. Жаңағы телефон арқылы да болады. Өтінімді жаңа бір күннің ішінде емханалар өздеріне тіркеуге жаңа қабыл алады, немесе қабыл алмайды. Қабыл алмайтын жағдайлар олар егер жаңағы тұрғылықты тұрғын дейміз ба, Есіл ауданындағы тұрғын Алматы ауданына барып тіркелем дейтін болса, онда ол кісілерге отказ келуі мүмкін. Себебі Есіл ауданындағы тұрғын Алматы ауданына бару алыс, оның үйіне бару да алыс. Кішкентай балалар, жүкті әйелдер болатын болса, тіпті оларға жаңағы тұрғылықты жеріне тіркелу керек. Сондықтан тіпті алыс жерлерді таңдамай, өзінің Есіл ауданы немесе Алматы ауданы шеңберінде емханаларды таңдайтын болса, ешқандай отказ келмейді. Тіркелуге, сәтті тіркеледі. Телефон арқылы қалай жүзеге асырылады? Егер Егов жай күндері шыны керек. Жоқ, телефонмен звондап тіркелмейді. Егов несі жаңағы портал телефон жүйесінде тіркелген болатын болса, сол телефон арқылы тіркеледі. Деп ата жерлеріміз түсінбей не істейтін болатын болса, онда оларды емханаға барса, регистратурадағылар өздері тіркеп береді. Қандай құжат керек осыған? Тек қана жеке куәлігі. Болды. Автоматты түрде бұрында тұрған емханасынан автоматты түрде шығады. Автоматты түрде тіркеледі. Автоматты түрде өзгесіне тіркеледі. Егер отказ келетін болса, бұрынғы емханасынан тіркеуден шықпайды. Тіркеуден шықпайды. Ол қалады сол. Қандай да бір осы сұрақ төңірегінде қазір халықпен бір проблемалары болып жатқан ондай жағы жоқ па? Енді халық кішкене босаңсыған сияқты, себебі халық арасында сыбыс жүріп жатыр. Бірінші толқында ауырған науқастар, екінші толқында ауырмаймыз дегенде. Бұл ковид. Иә, ковидпен, иә. Соған халық қайтын келеді. Енді босаңсымай, кішкене маскаларын барлық жерде тағып жүрсе деп, сол халыққа ауырмаңыздар деймін. Негізі екінші толқында жас буын, жастар, балалар қатты ауырады деп жатыр. Енді ол жағын біз болжап айта алмаймыз, жергілікті атқарушы органдарымыз ғой, енді бізге келген жағдаймен ғана жұмыс жасаймыз. Болжамды енді денсаулық сақтау министрлігі немесе комитеттер айтып жатыр, қандай болады, не болады деп. Себебі эпидемиолог мамандарымыз сол кісілер енді болжауға жетіп, бізге әлі ондай нәрсе ештеңе айтқан жоқ. Енді сіздің сөзіңіз бойынша, фактілер бойынша, екінші карантинге сақадай сайсыздар, дәрі-дәрмек жеткілікті. Жеткілікті, е. Бізде жаңағы ауруханаларымызда жаңа сұрағыңызды толық жауап бермеймін. 434-ке жуық жасанды өкпе желдету аппараттарымыз бар. Және де 461 реанимациялық орындар дайындап жатырмыз. Өкпе желдету аппараттары және де жаңағы концентраторлар дейміз да, оксигенациялық терапия жасауға қазір барлығы дайын тұр. Нұрсұлтан қаласы 45 пайызға жаңағы концентраторларымыз бар. Жаңағы денсаулық сақтау министрлігі 35 пайызды ұсынып отыр да, концентраторлардың болуларыңыз керек бізде 45 пайыз. Енді біз концентраторға, ауруханаға жатқызылу, ол аурудың асқынған түрлері жатады ғой. Біз ол асқынғанға жеткізбей, қазір емхана деңгейінде асқынуды алдын алғымыз келіп отыр. Сонда алгоритмдерді жасап, емханаларды оқудан өткізіп жатырмыз. Қазіргі таңда барлық жаңағы учаскелік дәрігерлер, пульмонологтар, барлық емхананың дәрігерлері онлайн оқудан өтіп жатыр. Халық ең бірінші ауырған кезде, бірінші толқында сондай бір қорқыныш пайда болды елдерде. Үйде қалғылар келмей, барлығы жаппай стационарға жатқымыз келді. Ондай нәрселер болды. Енді бұл екінші толқында ондайды болдырмай, халық көп
емханаға жүгінсе деген ұсыныстарымыз бар және соған келтіргіміз келіп отыр. Себебі бізде мобильді топтар құрылған. Мобильді топтар деген жаңағы құрамында фельдшер бар, дәрігері бар, жаңағы санитарлық автомашинада. Егер халқымыз жаңағы население звондаса, жаңағыдай халық мен осындай ауырып жатырмын десе, мобильді топтарға жаңағы жедел жәрдемнен бұрын емханаға өзім бармаймын деп үйде отыратындарға мобильді топтар келеді. Үйден жаңағы үй жағдайында ПЦР тесттерін алады, жаңағыдай ары қарай назначение береді. Рахмет сізге көп. Бүгін таңертең ұйқыңыз бізге студиямызға келіп, осы әдемі сұхбат беріп, біраз ақпарат таратқаныңыз үшін. Құрметті көрермен, бүгінгі біздің мейманымыз қоғамдық денсаулық сақтау басқармасының стационарлық көмекті ұйымдастыру бөлімінің басшысы Гүлфайрыс Ысқақова. Ал қазір аздаған үзіліс, сіздердің назарларыңызға ауа райын ұсынатын боламыз. Одан кейін қайтадан тікелей эфирге ораламыз. Құрметті көрермен, хабарымызды әрмен қарай жалғастырамыз. Ұлттық арнадан Таң Шолпан, менің жанымда Айгерім Әсел. Ой, сондай бір сымбатты жігітпен бүгін жұма таңында кездескенімізге қуаныштымыз. Жақсы, құрметті көрермен, бізге осы біздің таңғы сауалға жауап беремін деп хабарласып тұрған көрерменіміз бар екен. Тыңдайық, қайырлы таң. Байланыс үзіліп кеткен екен. Мен сұрақты естеріңізге сала кетейін. Музыка танушы, фольклорист Александр Затаевич қазақтың қай тұлғасының орындауында 25 әнді жазып алған? Сұраққа дұрыс жауап берген адамға мені ардақ көрсетіп жіберейік. Сыйлығымыз бар. Осында әдемі сыйлығымыз бар. Алда Құдай қаласа, дәрумендер қажет ететін науқан келе жатыр. Сол кезде осы дүние керек болады. Ал мен студия номерін тағы да бір атап өтіп кетейін. 75-72-22, Нұрсұлтан қаласының коды 71-72. Да, қымбатты көрермен, дәл қазір сіздер үшін әсем ән бірге сені сағынып іздедім сені күн апта жоқсың бірақ та мейлі жұбатпа барыңның білші қадырын күттім жарығым бітті сабырым сен жоқсың іздеп келдім сүйім сенімен қалшы менімен қатестім менде бір тағырдың тең жолы қатестім сенде бір кешірдім менде оны қателестім менде бір тағырдың тең жолы қателестім сенде бір кешірдім менде оны іште ертеде ерке еркеле бақытым барда аңсаған сені қарсылам сен деп әнсылам бағалай білші өзіңде бірге кезімде от бар көзімде бақытты болсақ соңында өмір жолында бәрі қолыңда қателестім мен де бір тағдырдың тең жолы қателестім сен де бір кешірдім мен де оны қателестім мен де бір тағдырдың тең жолы қателестім сен де бір кешірдім мен де оны қателесің
сенде бір. Қатестің сенде бір. Қателестім менде бір. Тағдырдың тең жолы. Қателестің сенде бір. Кешірдім менде оны. Қана мен ғана бүгін байқап тұрған. Жоқ, бұған қоршатырды бекер ашпаған шығармыз. Иә. Логиканы қостық. Қыздар, мен бір нәрсе айта кетейін. Бұл дауыспен мысалы Уганда тұрғындарын қорқыту мүлдем мүмкін емес екен. Өйткені мұнда жылына 250 рет найзағайлы жаңбыр жауады. Біріміз жаңбырдың табиғаттың тамаша туындысы деп бағаласақ, енді бірімізге жағымсыз күн райының бір бөлігі. Өз бетіңмен болжап білмейтін бұл құбылыс адамды таңғалдырудан жалықпайды. Көпшілігі сенбеуі мүмкін, бірақ дартс ойыны жаңбырдың себебінен пайда болған екен. Бір күні садақ атушылар жарыс кезінде жаңбыр астына қалған. Содан кейін сыраханаға келген олар қысқарған жебелерді қабырғадағы нысананы атқылай бастапты. Иә, енді бұл құбылыстың радиодағы ауа райы болжамының пайда болуына себін тигізгенін білдіңіз бе, құрметті көрермен? Америка Құрама Штаттарындағы радиостанция иесі жауын астында қалғандықтан тәулігіне бірнеше рет жаңбыр туралы хабар беретін жаңа топтама ашыпты. Табиғат құбылысы Огайо штатының Уайнсберг қалашығында да таныс. Мұнда жыл сайын 29 шілдеде жаңбыр жауады. Бұл жағдай 100 жылдан бері қайталанып келеді. Жалпы жаңбырдың көлемі мен түрлері қандай? Түрлі түсті болатыны рас па? Бұл сұрақтың жауабы келесі бейнематериалда. Бір мың 1957 жыл шілде айы, Үндістан Керала штатындағы бір күн. Кенет көшеде емін-еркін жүрген халықты әп-сәтте үрей басты. Адамдар бас сауғалап, жан жаққа қаша бастады. Аспаннан қып-қызыл жаңбыр жауды. Керала халқы мұндайды өмір көрмегендіктен аң-таң болды. Осы құбылыс жөнінде ғылымда қандай түсінік беріледі? Ғалымдар былай дейді, қызыл жаңбыр метеорит жарылғандықтан пайда болған. Яғни қызыл шаң жаңбырға ілесіп жерге түскен соң жаңбыр да сол түске боялған. Көктен ақша жаусы екен деп барлығымызды армандаймыз кейде. Ол өтірге емес, алайда бұл арман да орындалады екен. Қалай дейсіз ғой? 1940 жылы Ресейдің Новгород қаласында алтын тиыннан нөсер жауған. Я-я, қате естімедіңіз, кәдімгі тиындардан. Дауыл тұрып, Литва қаласының алтын қоймасын қатты жел әуеге көтеріп әкетеді. Желмен шыққан тиындарды көрген халық ерекше құбылысқа аңтарыла қарап қалады. Тарихта ең қымбат жауын деген атпен қалған нөсер бізде де жауса, сіз қайтер едіңіз? Тағы бір қиялдап көрейік. Ойлаңызшы, егер ақша орнына аспаннан жауһар таш жауса, сіз де, біз де ең дәулетті адамдардың қатарында болатын едік қой, е? Жауһар тастан жауатын жаңбыр шынында да ертек емес. Бірақ біздің ғаламшарда емес, ол Юпитерде. Газды атмосферада 1,27 сантиметрді құрайтын жауһар таш жауады. Дегенмен ондай бағалы тасымыз көзді ашып жұмғанша буға айналып отырады. Мұны қарапайым физикалық құбылыс деп түсінген жөн. Арахнофобия кең таралған фобияның бір түрі. Енді көз алдыңызға елестетіп көріңіз. Судың орнына көктен өрмекшілер жауады. Қорқынышты, иә? Бірақ уайымдамаңыз. Оның адамға еш зияны жоқ. Жәндіктер ағаштың ең жоғары жағында өрмегін құрады. Осындай кезде кенет жел тұрып, өрмекшілерді тормен қоса көтеріп әкетсе. Әрине, осыдан кейін аспаннан өрмекшілер жауады. Денем түршігіп кетті ғой. Ең әдемі жаңбырдың қалай аталатынын білесіз бе?
метеоритті жаңбыр. Атауы құлаққа жағымсыз естілгенмен, оның мүлде зияны жоқ. Ол түнгі аспанда жиі болады екен. Ғалымдардың сөзіне сенсек, бір жыл ішінде 112 рет метеоритті жаңбыр жауатын көрінеді. 112 рет. Кешкі аспанды жақсылап бақыласаңыз, әдемі көріністі сіз де байқай аласыз. Ең жарық метеоритті жаңбыр Орионида деп аталады. Галлео метеоритінен қалған жұлдыздың тамшыларын қазан қараша айларында тамашалай аласыз. Құрметті қыздар, жаз бітті. Дегенмен жаз келе қалса, Дубай мен Дунайға, Мысыр мен Мальдивке, Сингапур мен Стамбулға асығатындар өте көп. Одан қалса, мұхиттың арғы жағына табан тірейтіндер басым. Күз келсе де, қыс болса да бұл жаққа саяхаттайтындар аз емес. Иә, келісемін. Дубайда дем алмай, Стамбулға сандалмай, Тайландқа тамсын болға болады. Өйткені көрікті жерлеріміз кімді де болса бейжай қалдырмайды. Мәселен, Ақштағы үлкен каньонды көріңіз келсе, шарын шатқалына асығыңыз. Ал сол елдегі ескерткіштер жазығын үстірт ойпаты алмастыра алады. Бурабайда әдемі табиғаттың сұлулығын шетелге шықпай ақ көре аласыз. Біреулер Қазақстан Швейцариясы деп айтады. Менің ойымша, швейцариялықтар оны Бурабай деп теңейтін сияқты. Арқаның асылына теңейтініміз рас, қалай десек те әдемі жарасады. Өзінің ерекше табиғаты, әсем таулары, мөлдір бұлағы мен көкше жері жылына миллиондаған туристерді қабылдайды. Ол жердегі таң шуағы тіптен ерекше. Біздің тілшіміз Санат Ильяс сол көріністі кадрға түсіруге талпынып көрді. Бурабайға жол тартты, енді көрейік. Бурабайды жырламаған ақын, әніне қоспаған әнші жоқ. Көркемділігіне көз тоймай талайда Сексенкөлдің сиқырлы суын, қара орманның қалың нуын, қарағайлары көкке ұмсынған тауын көрген адам қайта келуге асық болады. Тіпті арнайы жоспар құрып, табиғат аясында жайлы демалыс өткізу үшін жыл сайын 3 миллионға жуық турист көкшеге ағылады. Алған әсерін әлеуметтік желіде жарыса жазады. Бірақ біз осы жолы Бурабайдың әдемілігін айтып, демалу үшін келген жоқпыз. Таңғы көрінісін, атқан таңның шапағын көрсетуді жөн көрдік. Ол үшін табиғат аясында шатыр тіктік, енді уақытылы ояну ғана қалды. Қайырлы таң, құрметті достар! Енді қазір қандай әдемілік. Әдемілікті қарасаңыз, үйдектерді қараңыздар қалай. Қап, ауа райын ескермеппіз. Күн бізден ұялғандай бұлт арасына жасырынып қалыпты. Жүрген жолымыз түнемелде жатып далада қонғанымыз зая кетті ме? Жоқ, міне, Бурабайдың ғажап таңын көру бақыты бұйырғандай. Көкшенің көгілдір таулары алтын нұрға боялып, бір сәт қана ұйқыға кеткен тіршілік қайта оянғандай. Жалпы табиғат сұлулығы осындай болса керек. Қазір бұл жер тымыды елдер арасында туристерді қабылдау жөнінен алғашқы үштікке еніп отыр. Бірақ бүгінгі эпидемиологиялық ахуалға байланысты келушілер саны күрт азайған. Дегенмен таза ауада демалып, серігіп қайтамын деушілерге көкше жері керемет таңдау. Бурабайдың әсем көрінісі кез келген жүректі жаулап алады. Тек қана бұл ретте не істейсің, ән тыңдайсың. Саф ауа мен ғажап таңға таңданып қана қоймай, сіз де міндетті түрде келуіңіз керек. Міне Бурабайға келіп, далада түнеп, бұл жерде бір күнімізді өткіздік. Таза ауа мен табиғат көрінісімен демалдық. Рахмет саған, Бурабай. Әріптесер, дәл қазір сөмкемді жинап, осы екі күн демалысқа Бурабайға аттанғым келіп отыр. Бірақ тоңып қалмайсың ба? Ол жақ науасы да бөлек қой. Жарайды. Арқаның кербез сұлу көкше тауы. Енді деген біздің.
Айтайын барым, дамылсыз суы бетін жуған жауы. Иә, құрметті көрермен, Ардақтың әдемі поэзия жанрындағы шығармаларды әдемі оқып, әлеуметтік желіде танылғанын білетін шығарсыздар. Арулар әсіресе Ардақтың... Не деген жарнама ма? Парақшасына көбірек лүпіл басып жатады, лүпілдеді. Не болса да енді өзіңнен Таңшолпан туралы шабытты өлең күтеміз. Болды. Жаңа жұмыс орны туралы. Айтсаңыз болды. Тамаша керемет. Тамаша табиғат көріністері бар. Қазақстан жері шынымен де бай, шынымен де әлем қызығатындай деңгейде деп ойлаймын. Әрине. Иә, көп жағдайда бірақ бағалай бермейміз. Сол себепті жалпы осы карантиннің кезінде бір жақсы түсі, оң түсі біздің жергілікті тұрғындар өз еліміздегі, өз жеріміздегі байлықты шынымен барып, көзбен көріп, енді-енді тамсанып, сол жерлерге жиі баратындай болды. Иә, локдаунның бір жақсы жері осы болды. Құшақтардың ұшпай қалғаны қандай жақсы болды, иә? Енді қыздар, осы ретте бізге хабарласқан көрермен бар сияқты. Қайырлы таң. Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Есіміңіз? Мен есім Бақыт. Қай өңірден сіз? Шу ауданынан боламын. Қай жақтан? Шу ауданы. Шу ауданы. Жамбыл облысының әдемі алмасы, иә, таулы өлкесі. Біз табиғат жайлы айтып жатырмыз. Біз табиғат туралы сөйлесіп отырып естіген шығарсыз. Мен сұраққа жауап берейін деп едім бүгінгі күнге. Сұрақты қайталайсыздар ма? Иә, Затаевич кімнің аузынан 25 қазақ әнін жазып алған? Кімнің орындауындағы? Бұл менің ойымша қазақ әншісі Әміре Қашаубаев. Әміре Қашаубаев. Қазір бір минут, мен сізге сұрақты қайтадан оқып жіберейін, иә? Белгілі музыка танушы, фольклорист Александр Затаевич қай ғалымнан 25 қазақ әнін жазып алған? Енді сұраққа қайтадан жауап берейін. Жоқ, менде екі жауап болған. Енді мен айтарым, ол Қаныш Сәтбаев деп ойлаймын, өйткені екеуінің кездесуі болған кітапқа жазған өлеңдерін. Сізге жақын. Қаныш Сәтбаевтан 25 ән жазып алды деп ойлайсыз, Затаевич? Жақсы, жауабыңыз қабылданды. Қаныш Сәтбаев жайлы әйгерім, сіз көбірек білетін шығарсыз. Сәтбаев жайлы, иә? Кез келген қазақ секілді біздің еліміздегі, жеріміздегі көптеген кен байлықтарын тапқан алғаш академик Қаныш Сәтбаевты бәрі біледі деп ойлаймын. Білу міндет. Міндет. Мен оны не үшін айтқанымды қазір жарнама кезінде. Қайын жұртым ғой, қайын жұртым. Менің туған жерім. Қазір екеуміз сөйлесеміз. Ардақ. Қазір мен қазір өзіміз жеке жалғастырамыз. Ал құрметті көрермен, алда қызықтың бәрі Таңшолпанда. Бізден алыстамаңыздар. Қасиетті таңның тікелей эфирінде Таңшолпан. Енді құрметті қыздар, бір көңіл көтеретін сәт келген сияқты. Көңілді көтеруге арнайы сәт қана бола ма? Иә, арнайы сәт. Әрдайым көтеріліп тұру керек деп ойлаймын, иә? Біз сол үшін жұмыс істеп отырған жоқпыз ба, құрметті көрермен? Айгерімнің көңіл күйі әрдайым көтеріңкі, құрметті көрермен. Әр секунд сайын көтеріңкі. Позитивті адам. Иә, енді Сәтбаевтың адамдары, Сәтбаевтың келіндері енді позитивсіз жүре алмайды. Және Сәтбаевтан алыстамаймыз, себебі дәл қазір біздің көңіл күйімізді көтеретін сол Сәтбаев жез өңірінің әншісі, өздеріңіз сүйікті орындарыңыз, Қуандық Рахымның. Құрметті көрермен, жершілдікке салып жатыр мына үшеуі деп ойлап қалмаңыздар. Әр өңірдің бір артықшылықтарын айтып отырмыз бағанадан бері, иә? Сәлден кейін Қызылорданы айтамыз. Көңіл күйіңіз одан сайын көтеріңкі болу үшін айтып отырмыз негізі. Иә, орталық Қазақстаннан шыққан үн бүкіл елге таралсын. Қарамасаң да, қаламасаң да, саған көңіл беретті табаласаң да, жараласаң да жұдырықтай жүректі. Қалай да жүрегіңді жалаймын абайла, арман болған арусың талайға, талайға. Алай да сен менікі боласың қалай да, ұмыт дейсің ұмыту оңай ма, оңай. Басқа жанның бағына
жұбатпасаң да, жырақтасаң да, барам тағы тағы да. Қалай да жүрегіңді жалаймын абайла, арман болған арысы талайға, талайға. Алай да сен менікі боласың, қалай да ұмыт дейсің, ұмыт оңай ма, оңай ма. Жаулаймын абайла, арман болған арысын талайға, талайға. Алайда сен менікі боласың, қалайда ұмыт дейсің, ұмыт оңай ма, оңай ма. Қалайда жүрегіңді жаулаймын абайла, арман болған арысын талайға, талайға. Құрметті көрермен, ұлттық арнада таңғы шоуда біз хабарымызды әрмен қарай жалғастырамыз. Енді карантин кезінде елімізде жұмыссыздар саны 50 мыңға жетті. Көптеген адам ақысыз, яғни демалысқа шығуға мәжбүр болса, енді біреулері жұмыстан айырылды. Енді дәл осы сәтте, егер жұмыс істеп жүрген жандар болса, дәл қазір экраннан алыстамауларын сұраймын. Себебі біздің студиямызға Алмас Сережден мырза келді. Солтүстік Қазақстан облысы Ақжар ауданы жұмыспен қамту орталығының маманы. Алмас мырза, қош келдіңіз. Алмас мырза, енді осы ретте біз көрермендерімізді қуантайық деп отырмыз. Себебі жұмыссыз қалған жандар бар, ақысыз қалған жандар бар. Солар үшін міне сіздердің аудандарыңызда, өңірлеріңізде, яғни жұмыспен қамту орталығы мемлекеттік бір бағдарлама бар деп естіп жатырмыз. Сол бағдарлама жайында толығырақ айта өтсеңіз. Бұл бағдарлама еңбек бағдарламасы. Еңбек бағдарламасы. 2017 жылдан 2021 жылға арналған. Яғни 4 жылға арналған, иә? Бұл бағдарлама ішінде ерікті түрде қоныс аудару. Ол ерікті түрде қоныс аудару жағына Алматы облысы. Ерікті түрде қоныс аударуға болады? Болады, иә. Алматы облысынан, Қызылорда, Түркістан, Маңғыстау облыстарынан көшіп келді. Яғни белгілі бір облыстар ғана қамтылған, иә? Өйткені ол жақта адам саны көп, жұмыссыз адамдар. Яғни сол жерде, сол өңірлерде жұмыссыздық басым. Иә. Сосын Нұр Сұлтан қаласы және Шымкент қаласы кіреді. Яғни 2017 жылы басталды, 2021. Енді қазіргі күні, осы 2020 жылы статистика қандай сіздерде? Қазіргі күнге 27 жанұя көшіп келді. 92 адам құрайды. Олардың барлықтар көбі жаңа үйлерге кіргізілді, жұмыспен қамтылды, қайтарымсыз ақша берілді грант есебінде. Өздерінің жаңа бизнес ойлары болса ашатын жеке кәсіпкер ретінде. Балалары балабақшаға, мектепке орналасты, жұмысқа орналасып күндерге отыр. Және мемлекет тарапынан көшіп келгендер үшін 35 айлық есептік көрсеткіш ретінде ақша төленді. Және басқа сұрақтар бойынша енді әкімдік мемлекет жағынан тағы көмек көрсетіледі. Көпбалалы аналар атаулы әлеуметтік көмек алады. Яғни келген уақытта тегін үй беріледі, және сіз атап өткен жаңағы белгілі сома беріледі, дұрыс қой? Иә, ол жанұяларды біз басқарма арқылы квотаға енгіземіз, өткіземіз. Квотадан өткеннен кейін біз оларға жаңағы мемлекеттің атынан берілетін қолдауды көрсетеміз, көмек көрсетеміз. Жаңа 37 адам дедіңіз, иә? Иә. Жалпы 27 жанұя. 27 жанұя. 97 не? Сол жанұяда 97 адам. Енді көбі келіп жатқандар көп балалы ата-аналар ма? Көп балалар да бар,
жалғызбасты аналар да бар. Жұмыссыз жүрген. Өзіңіз өзіңіз білесіз, міне мынау бізде өзіміз еліміздің оңтүстігінде Арыс қаласында бұлтыр нелер болғанда көп кісілер қиын жағдай кезінде сол жақтан кісілер келеді, көшіп келіп жатыр. Енді осы ретте бір толық процесс атап өтіңізші. Яғни сіздер мына мамандар сол өңірлерге барасыздар ма, таныстыру бола ма? Таныстыру болады негізі, иә. Яғни биыл 20-сы біз бара алмадық, карантинге байланысты. Негізі біз шығу өңірлерінің жұмыспен қамту орталықтары бізге ярмарка вакансия дейді. Біз өзіміздің мысалы вакансияларымызды апарып, сонда мектепте мұғалім керек, немесе сонда жеке шаруашылықтарға механизаторлар керек, тағы да басқа жұмысшылар керек деп біз көрсетеміз. Енді адамдар қарап, ұнағандары өздері ерікті түрде көшкісі келетін болса. Яғни сол жерде сіздерге хабарласу керек пе, әлде белгілі бір уақытта ойланып, кейіннен айтып? Иә, ойланып, ол кісілер мысалы келеміз деп ниет білдірсе, бірінші біздің жаққа келіп, жаңағы үйлерді көріп, ауылды көріп, немен айналысуға болады екен, мемлекетке жұмыс істей ме, немесе жеке шаруашылыққа, немесе өздерінің жеке кәсіптер істерін ашып. Енді құрметті режиссерлер, егер мүмкіндік болып жатса, жаңа қуанышқа бөленген азаматтардың фотосын экранға беріп қойыңыздар. Енді сұрақ, қай өңірлерден көп азаматтар келіп жатыр? Қай өңірлерден? Түркістан облысынан. Барлық жерлерден, барлық осы шығу өңірлерінен барлығынан келіп жатыр. Енді төрт жылға қамтылған. Мысалы 2018 жылы белгілі бір жанұя келді делік. Сіздер оларға үй бердіңіздер, жұмыс бердіңіздер. 2020 жыл болған кезде ол кісілер не істейді? Сол күйінде, сол жерде қала бере ме? Иә. Жұмыспен қамтылып, бәрімен қарай өмір сүруіне жағдай жасалды. Иә, иә. 2021 жылы бұл яғни аталған еңбек жаңағы бағдарламасы өз мәресіне жетеді, дұрыс па? Иә. Сіздердің жалпы жоспарларыңыз бойынша 4 жылда қанша отбасыны, болмаса қанша адамды тату жоспарға алынды өңірлеріңізге? Ол енді жоспар емес, не адамның несіне байланысты ғой. Қаншадан келеді сонша? Иә, келетін адамға есік ашық көмек көрсетеміз, жағдайларын жасауға тырысамыз. Енді қандай жұмыстарды атқарып жатыр мысалы азаматтар? Енді былтыр Түркістан облысынан бір жанұя келді, олар өздерінің істерін асып отыр. Мысалы асхана. Асхана ашып, өздері грант алып, жаңағы қайтарымсыз ақша алып, өздерінің кішкене жеке нелерін ашып жұмыс істеп жатыр. Яғни келген азаматтар белгілі бір өңірде бастаған өздерінің бизнестерін сіздердің өңірлеріңізге келіп, сол жерде әрмен қарай өрбіте берсе болады, жалғастыра берсе. Картошка егеді өздері, мамандықтары бойынша жұмыс істейді. Мамандығы қандай, сол мамандығы бойынша біз жұмысқа орналастырамыз. Немесе ол мамандықпен жұмыс істемейін десе, басқа өздеріне қарастырып жұмыс істеуге болады. Енді қазір карантин режимі сәл болса да жеңілдетілді. Қазіргі уақытта осындай мақсат бойынша осы бір өңірлерге барамыз деген жоспар бар ма? Негіз бар, иә. Қай жерлерге барасыздар? Шығу өңірлері ол мысалы Алматы облысы, Қызылорда, жаңа айтып өткендей Маңғыстау, Түркістан облысы, Жамбыл облысы. Енді қалай шешіледі, сол қайда барады деп, сонда барамыз. 2021 жылы басталған уақытта, яғни бұл аталған не бітеді ғой, дұрыс қой? Осы 21 жылы, алдағы жылы. Иә, иә. Одан кейін қандай жоспар бар? Ол белгісіз. Әзірге белгісіз. Әзірге белгісіз. Яғни сіздердің мақсаттарыңыз дәл қазіргі уақытта осы бір 3-4-2 айдың көлемінде тұрғындардың бәрін, қазақстандықтар жұмыссыздардың бәрін шақыру, иә? Жұмыссыздықтың несін азайту. Өзіңіз жалпы осы жұмыспен қай уақыттан бері айналысып жатырсыз? Өзім негізі 19 жылы қарашаның 1-де жұмысқа келдім. Келгенде осы нені маған жүктеді, осыпен айналып жүрдім. Енді келіп жатқандар шынымен өздерінің сіздер берген былайша айтқан кезде жеңілдіктерге шынымен риза ма? Риза болып жатыр ма? Иә, риза. Енді кейбіреулер асынады, но бірақ ол не мен біздің еткен бөлген ақша емес қой. Көшіп кеткендер жоқ па?
көшіп кеткендер бар, денсаулық нелер бойынша, мысалы, климат нетпейді. Яғни суық, иә? Иә, суық, біреулер суық деп, біреулер климатқа ауырып қарап кішкене кеткендер көшіп жатыр. Енді қымбатты көрермендер, дәл осы ретте сіздерге айтарымыз, мемлекет тарапынан жасалып жатқан жеңілдіктерге бейқам қарамай, мысалы, бұл азаматтардың беріп жатқан жұмыстарына, яғни өңірлеріне барып, жұмыс істеп, сол жерде өсіп, өнуге әбден мүмкіндік бар. Иә. Yeah. Енді алғысымызды істеріңізге тек қана береке тілейміз, сәттілік, жұмыстарыңыз жемісті болсын. Құрметті көрермен, Таң Шолпан тікелей эфирдеміз, бізден алыстамаңыздар, көрер қызықтың бәрі алда. Біз хабарымызды әрмен қарай жалғастырамыз. Қазіргі таңда соңы өліммен аяқталатын аурулардың алғашқы легінде қатерлі ісік дерті тұр. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының тұжырымы осы. Десе де дәрігерлер қатерлі ісіктен айығуға болатынын айтады. Иә, бұл үшін дәрігерге уақытылы қаралып, барлық тексерулерден өтіп тұру қажет. Дей тұрғанмен елімізде онкологиялық ауруларды ауыздықтауға салыстырмалы түрде тәуір жағдай жасалғанымен, ауруын асқындырып алып емделуге келетіндердің қатары әлі күнге азаймай отыр. Бүгінде әлем бойынша сүт безі қатерлі ісігінің 2.1 миллион жағдайы анықталды. 627 мың әйел жалғышқан. Елімізде жыл сайын 3 мыңнан астам сүт безі қатерлігі ісігі анықталады. Сүт безі қатерлі ісігін маммография мен кеуде ультрадыбысымен өте ерте анықтауға бола ма? Осы тұрғыда дәл қазір әріптесіміз Сымбат тікелей қосылымға шықпақ. Сымбат, қайырлы таң. Рахмет, әріптестер. Қайырлы таң, қымбатты көрермендер, біз дәл қазір Алматы қаласындағы онкологиялық орталықтың ғимаратындамыз. Таңсәріден бастап өздеріңіз байқасаңыздар, келушілердің саны деп көп саны да. Ол негізі жалпы бүкіл әлемдік сүт безінің қатерлі ісігіне қатысты әртүрлі акциялардың аясындағы ашық есікке байланысты. Біздің артымызда тұрғанына суреттен ақ байқасаңыздар болады. Күлгін түстегі лентаның суреті қазір әлеуметтік желіде байқап жатқан боларсыздар. Осы сүт безінің қатерлі ісігі ауруының әртүрлі себептерімен, ол осындай әртүрлі жан түршігерлік жағдайлармен бөлісіп жатқан әлеуметтік желілерде қолданушылар да жетерлік. Бүгінгі таңда Алматы қаласында менің білуімше ашық есік күні ұйымдастырылып жатыр. Біз енді Алтынай ханымнан сол жөнінде толығырақ сұрап білсеге, бүгінгі таңда жалпы Алматыдағы осы онкологиялық орталықтағы ұйымдастырылып жатқан ашық есік күніне орай ақпараттарды айтып берсеңіз. Бүгінгі таңда бізде онкологиялық жағдайдың түрі қаншалықты маңызды болып жатыр. Жағдай қалай, қиын ба, сол жөнінде бөліссеңіз. Қазіргі кезде Алматы қаласы бойынша Алматы қалалық онкология орталығында ашық есік күнін жариялаймыз. 10 қазан мен 17 қазан аралығында сағат 9-дан сағат 3-ке дейін әйелдерді тегін қарап тексеру. Үзіліксіз әйелдерді тегін қарап тексеру. Қажет жағдайда оларды тексеруге жіберу, маммографиялық тексеруге, ультрадыбыстық зерттеулерге жіберу, және де керек кезінде биопсия алу. Бұл бізге ерте ауруды анықтау үшін өте қажет. Сондықтан біз жылына осылай жиі өткізіп отырамыз ашық есік күнін. Тегін қызмет көрсету әйелдер арасында. Ал жалпы бүгінгі таңда біздің Қазақстандағы елдің ішіндегі әртүрлі осындай онкологиялық себептермен қайтыс болатын адамдардың саны қанша? Ол қаншалықты күрделі ауруға жатады? Өкінішке орай, қазір онкологиялық аурулармен жалпы ең басты проблема болып отыр осы Қазақстан бойынша. Қазақстан бойынша бүкіл денсаулық сақтау ұйымының мәліметі бойынша 3000-нан астам қазір жағдай болып жатса, соның ішінде сүт безінің қатерлі ісігі бойынша 627 мың әйел қайтыс болып отыр, өкінішке орай. Сондықтан біз әйелдерді барынша осы ертерек тексерілуге, және 40 жастан асқан және 70 жас аралығында скринингтік тексеру арқылы біз шақырып отырамыз. Емханалар бойынша, тұрақты мекенжай бойынша біз шақырып отырамыз. Ол бізге ауруды ерте анықтау үшін өте көмек береді. Сол үшін біз қаншалықты осы ауру ерте анықталған сайын бізге емдеу сонша қонымды болады. Алтынай ханым, менің білуімше жаңағы сіз 40 жастан асқан әйелдерде жалпы жыл сайын болсын, немесе 2 жылда бір рет пе, қаншалықты жиі тексеруден өтуі керек? 40 жас және 70 жас аралығында әйелдер міндетті түрде 2 жылда бір рет маммографиялық тексеруден және УЗИ ультрадыбыстық зерттеуден өтуі қажет. Бірақ біз жас деп айтамыз, бірақ біз жасына қарамастан кез келген әйел адам кеудесінде кез келген түзілім болсын, кез келген өзгеріс болса, міндетті түрде онкологпен ақылдасуы керек. Қажет болған жағдайда бізге маманына, онколог-мамолог дәрігеріне жіберілу керек.
Аха, менің білуімше 90% немесе 90%-дан астам түрде бұл әйелдерде кездесетін ауру, иә? Ал ер адамдарда кездесуі мүмкін бе? Ер адамдарда өте сирек кездеседі, жалпы 1% деп айтсамыз да болады. Ер адамдары сирек кездеседі, әйел адамдарды өкінішке орай әйелдер арасында қазір бірінші орында болып отыр. Сүт безінің қатерлі ісігі бірінші орында. Сондықтан біз осы 1993 жылы осы дүниежүзілік сақтау ұйымы бізге ашық есік күнін, осы проблема басты глобальды проблема болғандықтан біз ашық есік күнін жариялап отырамыз осы жыл сайын. Сол үшін әрбір әйел өзінің денсаулығына көңіл бөлсе, әрбір адам өзінің денсаулығына қызығып, жылына бір рет тексеріліп отырылса, онда біз ауруды ерте анықтап, ерте емдеуге тырысамыз. Сондықтан немқұрайлы қарамау қажет деп ойлаймын өзім әйелдер арасында. Көп рахмет, Алтынай ханым. Сіз жұмысыңызды бастай берсеңіз болады. Бүгінгі таңда біз енді Алтынай ханымды өзінің бөлмесіне, өзінің кабинетіне алып келдік. Енді таң сәріден бастап жаңа өздеріңіз көрген кезекте тұрған қаралушылардың барлығы қазір келіп тексеруден өтеді. Құрметті көрермендер, алматылық тұрғындар, естеріңізге тағы да бір сала кетейік. 10-шы қазаннан бастап, 17-ші қазанға дейін, сағат таңнан бастап, кешке дейін үзіліссіз сіздерді тексереді арнайы тегін онкологиялық аурудың себептерін анықтау мақсатында. Шын мәнісінде онкологиялық аурудан жалпы сүт безінің қатерлі ісігінен Қазақстан бойынша күн сайын 4 әйел көз жұмады екен. Сондықтан, құрметті көрермендер, ауруда алдын ала ерте анықтаса, оны 100%-ға дейін емдеу мүмкіндігі бар. Соны естеріңізде сақтаңыздар, келіп қаралып тексеріліңіздер. Басты байлығымыз денсаулық екенін естен шығармайық. Әріптестер, менде әзірге бар ақпарат осы. Әрі қарай сөз тізгіні өздеріңізде. Сымбат, рахмет. Қымбатты көрермен, Алматыдан қосылған әріптесімізге алғысымызды білдіреміз. Денсаулықтарыңыз тек қана мықты болсын деген ниет білдіреміз. Енді дәл қазір біз ақпараттар легін баспасөзге шолу айдарымен жалғастырамыз. Егемен Қазақстанның басылымына шолу жасаймыз. Қазір көпшілікті алаңдатып отырған пандемия кезінде иммунитет антидене жайлы әңгіме көп айтылады. Мамандар иммунитеті жоғары адам көптеген жұқпалы аурулардан жақсы қорғанады деп жатады. Сол иммунитет дегеніміз не? Оны сақтаудың жолдары қандай? Бұл тақырыпты басылым бетінде медицина ғылымдарының докторы профессор Сағындық Ордабеков жан-жақты түсіндіріп берген екен. Иммунитеті яки қорғаныш қабілеті төмен қауқарсыз адамдарға кез келген ауру үйір келеді. Әсіресе қыс көктем айларында тұмаудың қыдырып жүрген кезінде иммунитетті күшейтудің маңызы зор. Өкінішке қарай көпшілік мұндайда түрлі витаминдерді қабылдау керек деп ұғуы мүмкін. Олай деп ойлау қате, түсінбеушілік дейді ғалым. Маман ең бастысы денені шынықтыру екенін еске салады. Адам көп қимылдасқан айналымы жақсарып, бұлшық еттері қалпына келеді. Дене қимылдағаннан ішектігінде бұлшық еттері реттеліп, қызметі жақсаратынын айтады. Иммунитетті көтеру үшін қалай тамақтану керек, газет бетіне оның кестесі де жарияланды. Сондай-ақ өз бетінше антибиотик қабылдаудың зиянын түсіндіріп, екпе жайлы толық ақпаратты берген. Маман кеңесін оқып, денсаулығыңызға мән беріңіз. Қырғызстандағы жағдай қазір тұтас елді әлеуметтік экономикалық құрдымға әкелетін аса қауіпті сипат алғандай. Қазір билік нақты кімнің қолында екенінде президент Сооронбай Жээнбековтің қайда жүргенде ешкім білмейді. Бірнеше тарап өздерін уақытша билік деп жариялап үлгерді. Демократияның ұшқыны ретінде басталған қозғалыс бүгінде анархияға айналып барады. Оқиғаға әлем елдері де алаңдап отыр. Елде даулы парламенттік сайлаудан туындаған көтерілістен кейін биліктің транзитін заңды түрде жүргізу қиынға соғып тұр дейді BBC арнасы. Ал швециялық Дейджин Снайтер газеті Қырғызстандағы оқиғаны тігіліп бітпеген костюмге ұқсатады. Шалбары бар, ал пиджагының қолы жоқ. Елде еркін сайлау мен саяси плюрализм қалыптасқан, бірақ оны басқару нашар және тәуелсіз құқықтық жүйе қалыптасқан деп жазыпты. Бауырлас халықтың болашағы қалай болады? Мақаланы басылымның 4-ші бетінен оқыңыздар. Режиссер Абдулла Қарсақбаевты қазақ балалар киносының классигі десек, ешкім қарсы дау айта қоймас. Өйткені ол түсірген «Менің атым Қожа», «Балалық шаққа саяхат», «Қилы кезең», «Біздің ғани», «Алпамыз мектепке барады», «Жүйрік болсаң озып көр», «Даладағы қуғын» сынды фильмдердің қай-қайсы да көрермен жүрегінен мәңгілік орын алған жауһарлар. Бұл туындыларды білмейтін қазақ жоқ десе болады.
фильмнің түсірілім жұмыстарына кіріскенде Қарсақбаевтың жағдайы рухани көңіл-күйі аса мәз емес еді. Сонан да шығар балалар киносының кемеңгері Алпамысқа тұсалған шабытын ұшпаққа шығарардай аса бір үлкен құлшыныспен кіріседі. Мәскеулік кинодраматург Роза Хуснудинованың сценарийін оқығаннан-ақ ұнатқан суреткер маңайына кино әлемінің кіл мықтыларын жинайды. Режиссердің ассистенті Серік Жармұхамедов, композитор Нұргүс Әтілендеев, бас оператор Әбілтай Қасеев, актерлер Мәкіл Құланбаев, Қанабек Байсейтов, Дариға Әтілендеева, Жексен Қайырлиев, Айтжан Айдарбек бастаған шеберлер шын мәнінде картинаның көркемдік деңгейін көкке өрлетті. Мақалада Алпамыс пен Қалиханның рөлін ойнаған Ермек Төлепбаев пен Оран Сарбасовтың фильмнен кейінгі тағдыры баяндалады. Оран жайлы режиссер образ үшін жасаған әрекетіміз өміріне зиян болды ма, кім білсін деген екен. Мақаланы бүгін шыққан Егемен Қазақстаннан оқыңыздар. Құрметті көрермен, біз хабарымызды әрмен қарай жалғастырамыз. Дәл қазір бізде әсем ән, тек қана сіздер үшін арнамыздан алыстамаңыздар. Көрмен, біз хабарымызды әрменге жалғастырамыз. Енді студиямызға жайғасқан қонағымызды таныстырайық. Әдемі үнімен, орындаушы шеберлігімен ешкімге ұқсамайтын әнші апайымыз Қапаш Құлышева біздің Таңшолпанның төрінде. Иә, Таңшолпанға келген сайын жасара түседі. Иә, сөйтіп айтайыншы. Өткен эфирде сіз қонаққа келген кезде осы қалай жастық шақты, жастық көңіл-күйді, осы жастық энергетиканы бойда сақтап тұрасыз деп бір сұхбаттасып едік. Содан кейін көп деген көрермен әлеуметтік желіде әсіресе жазды. Біраз таңмен таласа шабыт сыйлады, жігерлендіріп қойды, мотивация сыйлады деп. Соны өзіңізге жеткізу аманатыңыз. Қайырлы таң, қош келдіңіз. Қош көрдік. Ажарлана түсіпсіз. Әрине. Қандай жаңалық болып жатыр? Жаңа ғана осы менің алдында Бурабай туралы сөз қылдыңыз. Иә. Менің ол туып өскен жерім. Сонда жерде туып өсіп, бүкіл балалық шағыңды, бүкіл кереметті,
шыңыраушым барлығын сонда жерде өткізгеннен кейін мен қалай сұлу болмаймын? Өзім жуырда ғана бір жұма бұрын Бурабайдың жаңағы күзін көріп қайттым. Мен енді шынымды айтсам, өзім шабыттанып, сол кәдімгі қарағайлардың кәдімгі осы күнге қарап бой түзеген ақ қайыңдардың жаңа сарғайып, біресе қызарып, біресе керемет кәдімгі гүлденіп тұрғанын көрген кезде. Сәкен Сейфуллин айтады ғой, сұлу қыздай сап түзеп деп. Сап түзеп, иә. Сондай әсерді көрген кезде, әрине сұлу болмауға правам жоқ деп айтуға болады. Хақым жоқ. Жалпы қазақтың аруларын. Иә, енді сосын барып ылғи маған сол бір түрлі көңіліме тиетіні, иә, Бурабай вторая Швейцария дейтін де жаңағы. Бурабай сол нағыз екінші Швейцария. Мен енді оны орысша айтып тұрған себебім, орысшаға да қазақшаға жетікпіз ғой, Аллаға шүкір. Оны көбінесе орыстар айтатын да. Келісемін. Сосын барып нағыз Швейцарияда болғаннан кейін менің көзім жеткені Швейцария екінші Бурабай. Швейцария екінші Бурабай, өйткені Швейцарияның әдемілігі ол адамдардың қолдарымен жасалған әдемілік. А бұл бізде табиғаттың, тылсым табиғаттың жасаған сұлулығы деп есептеймін. Енді біз бар осы Бурабайымызды әлемге танытсақ, әлем халқы Бурабайды көрсе, таныса білсе, менің ойымша түсініктер керісінше болып кетеді. Себебі бірінші енді қалай дегенмен Швейцарияны көбірек таниды ғой енді жер жаһанның тұрғындары. Бурабайды көрсе басқа сайтта бізде жетіспей жатқан жері әрине инфраструктура дейміз. Одан дейін кәдімгі өзіміз өз байлығымызды дұрыстап соны күте алмаймыз. Иә, бүкіл дүниежүзілік деңгейге біз жете алмай жатырмыз. Сондықтан да сұлулығы ол табиғаттың бергені. А мынау ол сұлулықты бұзу ол адамның қолындағы дүние. Не бұзу, не оны дұрыстау, солай емес пе? Сондықтан барған сайын ана көлді көрген сайын жанына тастап кеткен неше түрлі пакеттерді көргенде, неше түрлі шыныларды көргенде жүрегім ауырып, елдің бәрімен ұрсысып келемін осы күнге дейін. Сондықтан соны тезірек сол дұрысталса екен, иә, жол керемет, иә, көлді тазаласа екен. Бұрын мен бала кезімде Абылай алаңына барған кезде, мен соны айтып отырайын деп отырған себебім, өйткені сол жерде өстім ғой. Бізде кішкентай бала кезімізде автобуспен кәдімгі Абылай алаңына алып баратын. Сонда әрбір ағаштың түбінен бұлақ ағып жатады. Бұлақтың астынан су көтеріліп, кәдімгідей шым-шым кәдімгі бұлақ ағып жататын. Содан бізде қазіргідей пластиковый ештеме жоқ. Қолымыздан алып, екі қолымыздан соны ішетінбіз. Сол бұлақтың жаңағы несі бәрі жабылып қалған. Сондықтан соның барлығын дұрыстаса шіркін. Менің Бурабай жамандық туралы айтпай ақ қояйық. Мына шабытыңыз жайлы айтайық сізге. Енді осы сәтті пайдаланып қапаша па, иә? Қаншама 18 миллион халық көріп отыр бізді. Иә. Өзіңіздің өнеріңізді ерекше бағалайтындар, сізді ерекше құрмет тұтатындар бар. Айтайық, осы қазақтың қасиетті көкше жері, иә? Көзімізді ашқалы жақсы көріп құрметтейтін жеріміз. Сол жерге бармайтын қазақ жоқ, қыдырып. Ең болмаса, өтініш, қапаш апайдың атынан өтініш, таза жүріңіздер, экологиялық тазалықты. Айтыңызшы, өзіңіз айтыңызшы. Шынымен дағы демалуға барғанда, әсіресе немерелеріңізбен, бала шағаларыңызбен, сол кәдімгі жеріңізді әдемі ұстап, үйіңізді қалай ұстайсыз, сол сияқты табиғатты да солай бағалау керек деп есептеймін. Бабалар аманаты ғой енді. Дұрыс айтасыз. Президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев осы соңғы Қазақстан халқына жолдауында экологиялық тазалық, экологиялық сауаттылық туралы айрықша атап өтті. Сондықтан енді бұл экологиялық мәдениеттің біздің елімізде артатынына сенемін. Сондықтан мен бір тағы айта кететінім, сол үшін де немеремді мен осы салаға бердім. Менің үлкен немерем кәдімгі гостиница, ресторанный бизнес деген кәдімгі керемет туризм саласына бердім. Сондықтан биыл магистратураға түсті. Жартысын Швейцарияда оқыды, жартысын осы Қазақстанда, мына Алматыдағы технология университетінде сондай не ашылып, жаңа қазақстанский, швейцарский университет. Міне екінші Швейцарияның екінші Бурабай қылатын адам жүр екен ғой өзі. Иә, Аллаға шүкір. Сонда соған да дейін бардым деп айтсам болады. Өзінің ынтасы ма сіздің демеуіңізбен бе? Өзінің ынтасы ма әлде сіздің демеуіңіз? Жоқ, менің ынтам өзі енді бала кезінен сол Бурабайда өскеннен кейін сол табиғатты қорғаймын деп әдей сол жаңағы университетке барды. Шынын айту керек.
Әжесі ақылды баланың болашақ жарқын болады. Әмин, әмин айтамын. Енді шығармашылығыңызда қандай жаңалықтар отыр? Енді қазір үйде отырмыз ғой, енді шынын айту керек. Бірақ үйде отырып, балаларды кәдімгі тәрбиелеп жатырмыз. Онлайн сабақтар өткізіп жатырмыз. Әрине ол өте қиын. Балаларды біз енді құймақұлақпенен көзбен көріп отырып, дауысын кәдімгі тексере отырып, мысалы дайындаласың ғой. Көзбен жетпейді. Иә, оған жетпейді. Бірақ енді қиыншылықтың мынандай жаңа қиыншылыққа онша мойынсына бермейік деп, бәрібір елмен көрген ұл той дейді ғой қазақтар. Сол ұл тоймен балалармен дайындалып жатырмыз. Сондықтан бір керемет, мен ойлаймын, ол енді ол уақытта, осы уақытта өтер. Қайтадан жүзбе жүз кездесіп, осылай отырып, міне үйренгенде. Қапашабай, енді мына мұңды кезеңде емес, сол бір жастық шақты, бір керемет сәттерді еске алайықшы. Енді сол бір 7-ші сыныпта басталу, қателеспесем, енді сіздің өміріңіз мына гүлдермен, мына екеуің синоним тектес сол екеуі. Иә, енді гүлдерге 44 жыл өмірімді бердім ғой гүлдерге. Иә, сол бір 7-ші, қателеспесем, 7-ші сыныпта бастадыңыз ау деймін осы. Иә, гүлдерге бар. Жаңағы қабылдану сәті. Иә, жоқ, 7-ші сыныпта емес, мен 10-ды бітірдім дағы, бірден сол өнер қуып Алматыға бардым ғой. Иә, онда менің деген жағы нем, осы консерваторияға түсем деп. Иә, ол кезде консерваторияда дәстүрлі ән домбырамен айтатын әншілік болған жоқ. Соны деген жаңағы Гүлжахан Галиева деген керемет студияның директоры, сол кісі бүкіл республиканы аралап, неге ана талантты жастарды барлығын осы жинап, облыстардан содан Алматыға келіп конкурс жариялап, сол конкурстан өтіп, біз Көкшетау облысынан 6 бала өттік. Алтауымыздың 4-уіміз түстік. Сөйтіп жаңағы ол кезде өнерге деген кәдімгі соншама, иә, құлшыныс. Бір еншіден Ильяс Омаров деген кәдімгі үлкен министріміз болды. Сол кісінің өзі жаңағы қолқа салып, осы студияны ашуға, гүлдер ансамблін ашуға, циркті ашуға көмектескен кісі сол кісі. Сондықтан мынау бірінші сол Гүлжахан Галиева апама мыңда бір алғысымды айтамын. Осы қазіргі сахнада жүрген жұлдыздардың бәрі осы сол студияның қалпынан шыққандар. Иә, сондықтан мен өзімді бақыттым деп санаймын, сол кезге тап болғаныма. Сізбен бүгін эфирде отқан біз бақыттымыз, Қапашапай. Ешбір асыра сілтеушілігі жоқ шынымен де. Енді сіз келіп едіңіз эфирге, телефонға дамыл болмай кетіпті. Қабылдайық біреуіне, рұқсат болса. Қайырлы таң. Сәлеметсіз бе, эфирде. Ассалаумалейкум, алашұрды. Қайырлы таң, таң нұрлы, күн шуақ деген қуатты қазақ елі. Таңғызайып, Таңшолпан, Жербай Елдархан, Мойынқұмнан, Ұлы даланың Бекмұрат, Беттағдыланың Кехеғуаны, армысыздар. Армысыз, уағалейкум ассалам. Рахмет. Бүгінгі жұма күндеріңізге табыс тілеймін. Жұма күндеріңіз құтты болсын. Ал енді мынау енді алдымызда отырған халық әншісі, домбырашы апайымыз, халық әртісі Қапаш Құлышеваны апайымызды бүгінгі күніне сәттілік тілеймін, енді жақсылық тілеймін барлық күндеріне. Рахмет. Бұл кісіні біз бала кезімізде тыңдап өстік, осы күнге дейін тыңдаймыз, бірақ енді сирек шығады енді қазір. Кейін кезде енді бұл кісінде жасы кеп қалды ғой, енді сирек шығып жатыр. Мына ел алдында бұрын мен өйтіп ренжітпеңіз, жасы келіп қалды ғой деп. Қазіргі әртістер енді қыдырмайды да, сол қаладан шықпайды. Ал бұл кісілер ел аралап, сол Мойынқұмға келген шығыр заманында Жамбыл облысының осындай елді аралап, осындай жақсы дауыстармен елді қуантқан жағдайлары көп енді осы кісілердің. Бұл кісілерге шығармашылық табыс тілеймін, зор денсаулық тілеймін. Жаңа балаларды онлайнмен оқытып жатырмын деп жатыр немерелерін, немере шөберелерін. Нені сау оқыта беріңіз, нені балаларыңызды тәрбиелей беріңіз. Сіздерге барлық жақсылықтарды тілеймін енді. Рахмет. Аға, мақсат тілек тілеу ме, әлде сұрағыңыз бар ма? Сұрағым енді жоқ еді. Сұрағым сол ауылдарға кеп анда санда бір әудеп кетіп керек қой енді. Бибігүл Төлегенова апамыз құсап. Бекмұрат аға, рахмет сізге. Етіңізге рахмет, көп рахмет. Жауап берейін деп, сауалға. Сауалға жауап берейін деп. Айта қойыңыз. Бұл енді Иса Байзақов ағамыз. Иса Байзақов. Совет ақыны, әнші, әртіс, домбырашы, әрі композитор. Затаевич 25 әнді жазып алған ғалым Иса Байзақов деп ойлайсыз. Иә, Затаевич Иса Байзақовтың аузына бірнеше қалған жазып алып нотаға түсірген кісі. Мысалы, әннің аты Кәкен, Бике, Жар-жар, тағы басқа сол сияқты. Тамаша, рахмет аға, енді
қабылдадық жауабыңызды. Қапыш апай, енді соңғы 10 жылдықта Бекмұрат ағамыз хабарласпайтын күн болмайды. Осы Таңшолпанның тұрақты көрермендері бар, осылай хабарласып, әрбір келген қонаққа ниетін білдіріп, енді сіздің жасыңызды айтқаны, сіздің тәжірибеңізге көрсеткен құрметі ғой. Сондықтан оны көңіліңізге алмаңыз. Жоқ. Әрі уақытта 18 ғой біздің жасымыз, сондықтан. Енді мүмкін барынша ниетін білдіріп жатқан кезде аңқылдап, не айтқанын өзі білмей қалған шығар. Өзі білмей қалған сияқты ағамыз. Иә. Қазақ жасты жалпы құрметтейді ғой. Ағамыздың тілегін жерде қалдырмайық. Жалпы көрермен сіздің домбыраңызды, үкілі домбыраңызды көргеннен кейін қашан Хапа шапамыз әдемі ән салады. Жаңа дайындықта, ана жақта дайындалып жүргенде мына жақтан естіп отырдық. Иә. Мына бір керемет ән Мұхит атамыздың жаңағы көк айдай деген әні. Иә. Сол әнді кәдімгі енді керемет өзім жақсы көрем. Жалпы Мұхиттың әндерінің барлығы өзі классика ғой, мысалы. Иә. Енді мен Көкшетаудың қызы болсам да ұстазым Қазақстан халық әртісі Ғарифолла Құрманғалиев қой. Сондықтан ағам әр уақытта маған, иә, ағам маған әр уақытта сен арқаның қызысың, бірақ табиғатың сенің деген маған ұқсайды, темпераментің маған ұқсайды. Сондықтан жаңағы Жүсекен екеуі таласып, сен арқаның әнін айту керек деп Жүсекен шақырады. Ағам келіп, жоқ, сенің мінезің, менің қызымның мінезі саған ұқсамайды деп апарып класын отырғызып қоятын. Сол сияқты маған бір керемет көк айдай деген әнді айтып берейін, қабыл алыңдар. Осы сендердей сұлу қыздарға арналады ғой бәрі. Жалпы біздің қазақтың осы қызға ақырында бір қырынан келіп айтатын астарлы сөздерінің қадірі қандай дейсіз? Керемет, керемет. Үлгі аларлықтай дейді. Әрине, әрине. Енді Қапаш ханымға қарап отырып, таңғы уақытта кейбір жастар келген кезде дауысым шықпай тұр, болмаса шабытым келмей тұр деп бір сылтаурап болып жатады ғой. Бірақ сіздің ертең деп отырады. Иә, деп та олардың бәрі жазылып алған әншілер ғой. Біз өмір бойы біз деген кәдуігі иә ән айтып келе жатырмыз. Өмір бойы сахнада, міне 50 жыл болды биыл сахнада.
Яна жол 50 жылдығым. Қолда домбыра алған кезде жылдамдығы 360 дейсіз ғой. Иә, енді қолыңа домбыра ұстағанда арқан қозады әрине. Иә, арқаланасың. Ол ата-бабадан қалған не ғой анандайлы. Тектілік деп айтса болады ма? Ол кәдімгі қолыңа домбыра ұстап отыр. Ұлттық кодымызда жатталып, сақталып қалған біздің қасиетіміз ғой. Иә. Оны алып тастау мүмкін емес. Оны алып тастау қолыңа домбыра келді ме, түсті ме? Сонымен бітті. Содан кейін әрман қарай өзіңді өзің осы ұмытасың. Оның барлығы кәдімгі әннің ішіне кіресің. Сонымен деген, иә, өйткені оның барлығы жатталып, кәдімгі бәлен жылғы жаңағы санаңа сіңген дүние ғой. Иә. Соны енді балаларымызға сіңіруге тырысып жатырмыз. Демек, сіздің фонограммаларға рұқсат бермеу туралы заң жобасына қуанған бірінші адам деп айтсам бола ма? Бірінші адаммын. Дұрыс. Өмір бойы соны айтып келе жатырмын. Бірінші адам. Әсіресе осы ұлттық әндерімізді домбырамен орындайтын әндерімізге сүйемелдеудің жағы, эстрадалық сүйемелдеудің қажеті жоқ деп есептейсіз, иә? Ол жаңа домбырамен әннің өзінің бір ерекшелігі ол иірімдері. Әннің иірімдері жаңа ойғалқа кірмейді ғой деген. Ойғалқа сен де кетеді ритмға. Ойғалқа сен де көркем, мен де көр. Оны қалай ана иірімді қалай кіргізесің? Сол сияқты оны деген размерге салғаннан кейін ол ән деген кәдімгі жоғалады бүкіл сұлулығы. Сізбен басталған әңгіме енді кәдімгідей таңды таңға жалғап отырып жалғастыра беруге болады шын мәнінде. Тағы да не айтасыздар? Сұрақтарыңыз бітіп қалды ма? Сұрамайсыздар ма? Қалған жоқ қой. Тез-тез болыңдар деп жатыр ғой режиссерлеріміз. Бізге бітіріңдер деп жатыр. Әйтпесе отыра береміз ғой. Иә, келсең бітті уақытты қыз деген басталады енді. Жақсы, мынау бір тағы да кеше айтып едім маған жаңағы осы Гүлдер айым сұрап жатыр сіздің орындауыңызда деп. Соған мен дайындалып келгенмін ғой Гүлдер айым әніне. Гүлдер айымды. Иә. Халық әні Гүлдер айымды бірақ қайта звондап. Қазір біздің режиссерлеріміз отыр. Бізде қазір кішкене үзіндінің уақыты келіп тұр екен. Содан кейін жоқ, мен қазір Гүлдер айымды бір тыңдап алайық. Иә, Гүлдер айымды айтып берейін, өйткені осы Гүлдер айымның тарихы. Кубада өткен фестивальде бишінің 6-8 қызымен осы Гүлдер айымын мен лауреат атағын алып келгем. Ал құрметті көрермен дауысын қаттырақ қойыңыз. Ал кеттік. Шектері үзіліп кете ме? Тамаша, рахмет сізге. Иә, осы бір қиын кезеңнен өтіп,
мың, екі мың, үш мың адам жинайтын лық толы залда көрерменнің қошеметіне бөлінетін тезірек сол күндерге жетейікші. Әмин, айтқаным келсін жаным. Ол да менің бір керемет арманым осы. Бұйырсақ, оған да жетеміз. Бұл да өте. Қапа-шапа, енді кішкентай ғана немерелі болыпсыз. Бауы берік болсын, болсын дейміз сізге. Таңмен таласа, бүкіл көрерменімізге, бізге жақсы позитивті көңіл-күй сыйлағаныңызға рахмет айтамыз. Ерасыл деген керемет немерелі болып жатырмыз. Бір тамаша жігіт болып өседі ғой. Ерасыл батырдай батыр болсын дейміз. Әмин. Біздің тілегіміз әрқашанда оң. Таңшолпанның төрінен табыла беріңіз дейміз. Әмин. Айтқандарыңызға сіз көп-көп рахмет. Ал сіз алып кеттіңіз, иә? Жаңадан қосылған көрермендерімізге қайырлы таң дейміз. Қыздар, хабарымызды әрмен жалғастырайық. Жүре берсең, көре бересің деген бар. Талай студенттің түнгі, таңғы, түскі, тіпті кешкі асына айналған бір тағам бар. Дәмін татпай-ақ алыстан тануға болады. Айтпағым күншығыс елінің кеспесі рамен жайлы. Жапондықтар Осака қаласында осы кеспенің музейін ашқан екен. Ішінде 800 қалта рамен безендірілген туннель бар. Самойлар елі кеспеге музей ашса, ұзатылған қызғалдағымыздың отаны микробтар мұражайын тұрғызыпты. Нидерландыдағы бұл мұражай әлемдегі ең кішкентай организмдермен ерекшеленеді. Ал мұндай мұражайдың үйіңізде болғанын қаламасаңыз, тазалық сақтап жүрген абзал дейді ондағылар. Иә, әзілің орынды. Негізі тұманды Альбиондағылар музейді кепеден көрі төбеттердің қарғыбауына арнағанды жақсы көреді екен. Енді көне қамалдағы мұражайдан қарғыбаулардың алтын жалатылған барокко кезеңінен бастап, қазіргі кезге дейінгі барлық түрін тамашалауға мүмкіндік бар. Осындайда ат әбзелдеріне арналған мұражай дұрыс па деп қаласың. Ұлттық құндылықтарымыз ұлықталатын әдемі мұражай болатын еді. Ерекше музей Шымкент қаласында бар екенін де айтқым келеді. Сайрамдағы музей енді келесі сюжетті толық көрсетіледі. Сіздерге қараңыз. Қайырлы таң, құрметті көрермен. Біз дәл қазір Түркістан облысы Сайрам ауданы Ақсукент елді мекенінің тұрғыны Ерназаровтар әулетіндеміз. Мұндағы келудегі басты мақсатымыз Ерназаровтар шаңырағы өзінің үйінің шатырында шағын ғана музей ашқан. Бұл музейде сіз жүріп, өзіңізді 50-ші, 60-ші, 70-ші жылдардағы жүргендей сезінесіз. Мұнда көптеген жәдігерлер бар. Атап айтқанда патефондар, үтіктер, радиоқабылдағыштар, сонымен қатар білтелі шам, тағысын тағы көп деген жәдігерлердің саны жетерлік. Жалпы бұл музей қашан ашылды? Негізгі мақсат қандай? Осы бір сұрақтың жауабын білу үшін біз Наргиза ханымға арнайы сауалдарды жолдайтын боламыз. Наргиза ханым, саламатсыз ба? Қайырлы таң. Сәлеметсіз бе? Қош келдіңіз. Біздің отбасылық мұражайға келгеніңізге қуаныштымын. Сіздерді келеді деп дайындалып, отбасымызбен бірге дайындалып, шаңын сүріп жатқан едім. Наргиза ханым, бұл музей қай жылдан бері жұмыс істеп келе жатыр? Және қандай мақсатта аштыңыздар? Қандай құрларды жинап келе жатсыздар? Бұл музей ашқанымызға 3-4 жыл болып қалды. Негізі басында бұны күйеуім бастаған, өзінің демалыс кездерінде, жұмыстан босаған кезде, демалыс кездерінде ол өзі әртүрлі темір заттардан, өзі әртүрлі адамдарды, роботтарды және көліктерді, әскери көліктерді жинап, сол жинау арқылы өзі демалыс қалатын еді. Одан кейін тарихи сондай заттарға көңіл бөліп, соларды жинай бастады. Сол кезде, жинаған кезде мен қарсы болдым, себебі бұлардың барлығын не керегі бар, ескі заттарды жинап, қарсы болдым. Бірте-бірте бұлардың барлығын жинап, бір бөлмеге алып келіп, қойып, реттегеннен кейін мен өзім көріп, таң қалдым. Сондай ескі заттар біздің тарихымызда бар екен ғой деп ойымды өзгерттім. Демек, бұл жердегі құрылғылардың көбісі дерлік әлі де жұмыс істеп тұр. Солай ғой? Көбісі барлығы жұмыс істейді. Өте керемет жұмыс істейді. Бір ғана дыбыстары өте керемет. Мысал ретінде алып қарайық. Құрметті көрермен, мына менің қолымдағы тұрған құрылғы не деп ойлайсыздар? Бұл әрине өз кезегінде қажетті құрал, яғни операторлар көптеп пайдаланады, көптеген видео түсіруге болады, механикалық түрде бұны да пайдалануға болады. Әлі де істеп тұр, құрметті көрермен. Осындай сияқты құрылғылардың
саны жетерлік. Мынау елді мекендердегі тұрғындардың көбісі мынау суретке түсуге қызықтап келетін сияқты, саны көп сияқты келетіндердің, солай ма? Иә, біздің шағын мұражайымызда естіп туысқандарды өзі келіп көрді, замандастарымыз барлығы келіп көрді, тіпті жас балаларда көріп таң қалды. Сондай заттар бар ма екен, мынау не бар, не нешінші жылда шыққан деп барлығы көріп таң қалып отырды. Тіпті мен өзім де олардың барлығын жинап әкелген кезде мынау не екен, дауысын естіп көрейікші деп естіп қуанып таң қалды. Бұлардың қазіргі замандағы аппараттарды салыстырсақ, бұл жер мен көктей, қанша техника дамымағанымен бұрынғы заттардың, осы аспаптардың дыбыстары басқаша бір дыбыс естіледі. Бұндай құрылғыларды қайдан аласыздар, қалай жинақтауға болады? Бұлардың барлығын осы Сайрам ауданы біздің өте көне қалалардың бірі ғой, сол ескі замандардағы барлық нәрселерді біз туысқандардан, таныстардан айтып жинап, сондай заттар бар ма деп жинап әкелгеніміз осы. Бұл жердегі әрбір құрылғылар мынау тарихи жәдігерлердің санында шектеу жоқ сияқты, солай ғой? Иә. Ең көнесі қай жылғы мәселен? Бұлардың барлығы 1940-50 жылдардан бастап жиналып келе жатыр. Бұлардың барлығы мына ескі болғанымен бұлардың барлығы жұмыс істейді. 1940-50 жылдардан басталады. Бұлардың бағалары да бағалы заттар. Жақсы, Наргиза ханым, рахмет арнайы уақыт бөліп келгеніңізге, және мына музейді бізді және көрерменге көрсеткеніңізге үлкен алғыс білдіреміз. Ең басы ең үлкен бір музейге айнала берсін деген біз тілек білдіреміз. Рахмет сіздерге де. Құрметті көрермен, енді дәл осындай құрылғылардың сан алуан түрі бар. Солардың барлығын егер көрем десеңіз, сізді қызықтырып жатса, Сайрам ауданына Ақсу елді мекендегі дәл осы музейге өздеріңізді шақыратын боламыз. Қызықты ақпараттар легі әзірге осындай. Студия сөз кезегі өздеріңізде. Әріптесімізге көп рахмет. Енді әйгерім, бағана сен ашуланып жатқан фотографтардың біразы бұл ақпаратты көргеннен кейін Сайрам ауданына ағылады деген ойдамын. Мұражайды суретке түсіру үшін ба? Жоқ, енді фотоларды, фотоаппараттарды көру үшін. Иә, әрине. Менің ойымша тек фотографтар емес, кез келген адамға қызық әдемі мұражай деп ойлаймын. Қараңыздар, мұраларды көріп бағасын беріңіздер. Ал қазір біз әріптестер аздаған жарнама, танымды ақпараттардың топтамасы. Қайтадан оралатын боламыз. Ұлттық арна қосулы болсын. Тікелей эфирде соңғы ақпаратты бірінші болып жеткізу біздің міндет, және біздің елімізде, әлемде болып жатқан қызықтың бәрін өздеріңізге жеткізу миссиямыз деп айтсақ болады, ардақты ағайын. Ал енді бір қызық ақпарат айтайын. Әлемде 80 мыңға жуық егіз бар. Олардың басым бөлігі Қытай, Африка, Жапония елдерінде тұрады. Ал елімізде егіздер жиі туылатын ауылдар бар. Қуантарлығы, жұп болып жарасқан олардың қатары көбейіп келеді. Жүзікпен емес, жүрекпен жарасқан жұптардың бірі. Енді бүгін бірі деп айтайын ба, қалай? Екеуі біздің бүгін студиямызда отыр. Армысыздар, Үсен және Асан әріппай, Әсия және Әлия Жайлаубай. Қаларыңыз қалай, көңілдеріңіз қалай? Екі отбасы дейік, екі бірдей отбасы деп айтсам дұрыс па? Бір отбасы деп айтсаңыз да болады негізі. Негізі, әйгерім ханым, осы ретте Қазақстан бойынша бізде егіздердің бір біріне үйленген, отбасын құрған 7 отбасы бар екен. Сонда 6-шысы мен 7-шысы сіздер шығарсыздар мүмкін. Ал енді қатты сіздердің дайындалып келген бір әдетте жиі қоятын сұрақтар ғой, сол қалай таныстыңыздар, кім бірінші танысты, айтып беріңіздер дұрыстап бәрін рет-ретімен. Қазір ғаламтордың дамыған заманы ғой, бірін алғаш рет мен танысқан болатын. Инстаграм ба? Вконтакте арқылы. Вконтакте? Иә, вконтакте арқылы танысқан болатынбыз. Сосын таныса келе сыңарының бар екенін білдік. Енді сыңарым бар екенін мен пайдасы суреттен көрген, ұқсас қасында тұрған соң. Сосын барып, мен де сыңарым бар екенін айтып, сосын номерін алып таныстырған болатын. Бастама сізден кеткен. Ал сіз ше не? Асан. Асан. Сенің екі қыздармен таныса бастағанын білдіңіз ба? Иә, білдім. Негізі суретін көрсеткен алдын ала. Бар екен осындай, сөйлесейін ба деген ақылдасқанбыз.
сөйлесе бер деп айтқан. Болып жатса. Нұрсын енір ғой. А қыздарда қалай болды? Бірінші сізге Асия. Сізге жазды, иә? Асам. Сонымен сіз қандай әсерде болдыңыз? Бұл жігіттердің аккаунттарында егіз бірге түскен суреттер бар ма екен? Сіздерде де сондай мақсат бар ма еді? Егіз жігіттерді тауып алсақ деген? Иә. Мақсат болды сіздерде де. Иә. Жігіт жағынан да бұндай болды. Иә. Жалпы егіздер өзі егіздерді іздеп жүре ма сонда? Жоқ, ол ондай емес. Егіз әркім әртүрлі ғой. Көбінесе егіздер басқа қыздарды алады. Негізінде. Бізде негізі мақсат болды, екі қызға үйленсек дегендей. Неге ондай мақсат болды? Просто ол енді бауырмалдық несіне бір-біріне деген несіне тартылуына байланысты деп ойлаймын. Екі егіз бір-бірін қатты жақсы көрсе, қасында сыңарды егіз болса екен, бір-біріміз ажырамаса екен деген сезім. Кейбір егіздер болады, енді бір үйде тұрғысы келмейді, немесе кейбір қыздар болады, бір үйге тұрмысқа шыққысы келмейтін қыздар болады. Егіздердің көбісі сондай дикте болып та кетті. Жалпы жиі сейміз я осы егіздің сыңарлары әдетте бір-біріне ұқсағысы келмейді. Ұқсағандары үшін кейде бір енді ашуланып жатады деп. Сіздерде керісінше екен, иә, әдемі бірдей екен болыпсыздар. Ол бірін-бірін қатты жақсы көретін деген шығар мысалы. Түсінікті, тамаша ғой. Ондай болған негізі. Ұқсағанымыз келмейді. Басқаша көйлек алып. Сосын есе келе шамалы сондай. Күш бірлікте екен түсіндіңіздер. Тамаша. Былай шатастырады ғой, заңды ғой. Сол кезде көңілдеріңіз қалмай ма? Қалады. Қалады, иә? Сіздерді шатастырған адамдар осы жерде отырған сияқты ғой. Сізді шатастырып алды ма? Жоқ, мен шатастырып алдым. Сіз бе? Содан реніш болды ма? Жоқ. Ренжіген жоқ. Жоқ. Қызық жағдай екен. Енді келіндерге сұрақ қой. Иә. Енелеріңізбен қалжыңдасып, ойна бір. Әзілдескен уақыттарыңыз болды ма? Иә. Күнде болады. Күнде болады? Жоқ, мен егізімнің сыңары болсам, сабаққа сол баратын еді. Үнемі. Сіздерде сондай бір өмірлік жағдайларда қулықты қолданатын тәсілдер тұстарыңыз бола ма? Иә. Иә дейді, айта беріңіз енді жарайды. Иә, болады. Қандай кездер болды, еске алайық? Қазір ұмытып кеткен, кешіре салатын сәттерді. Мысалы, Алия. Көп қой негізі. Иә, қыздар, өздерің жастарыңыз 18-де ме? Иә. Қанша болды отасқандарыңыз? Үш айдан асты ғой. Жақсы жас отбасы. Тамаша. Негізі үйлену туралы ұсынысты қай жұп бірінші жасады? Меніңше мен жасаған сияқты негізі. Мен сөйлескеннен бастап нақты айтатындығым, осылай өзімді жарыс деймін деп. Мен Асанға қарағанда жылдамырақпын деп. Жоқ, сен не ғой Асан? Солай нақты айтатындығым шешімімді. Егер де көңілім жарасып болса, осындай уақыттарда үйреніп қалуымыз мүмкін деген деп. Жақсы, енді бір өзекті сұрақ. Жалпы барлық нәрсе бірдей болу керек па? Мысалы енді шыны керек, егізді былай қойған кезде кәдімгі бір үйдің ағайындары кейде басқа болу керек, одан озуым керек, менің мынандай артықшылықтарым бар деген сияқты ата-ананың назарына таласатын кездер, одан кейін жаңағы туыстардың деген сияқты ондай сәттер болады, иә? Сіздерде болып тұра ма ондай? Жалпы енді отбасын құрып жатырсыздар, екі түрлі кәдімгі отбасы болады, шаңырақ болады, балалар болады бұйырса деген сияқты. Жоспарлар, армандар, тілектер бұл тұрғыдан қалай сіздерде? Әзіл қалжыңды былай қоятын болсақ. Бізде ондай болған жоқ негізі. Біз екеуміздің арамызда бір зат болса, оған таласпаймыз ешқашан. Шыны керек, осы уақытқа дейін сенің менде бар затта қызғанып неткенін көрген емес. Мысалы, сіз барып дүкеннен енді автосалоннан көлік алдыңыз дейікші, ал BMW. Сіз Мерседес ұнатасыз. Кімдікі озат? Кімнің пікірі басым болады? Әлде екеуіңіз бірдей аласыздар ма? Бір түс. Ақ. Салоны да бірдей, моделі де бірдей. Бірдей аламыз жаңыз. Келісіп жатсақ, бірдей аламыз негізі. Телефондарыңыз бірдей. Келісе алмай жатсаңыз да бірдей аласыздар ма? Нөмірлеріңіз соңғы саны ғана ма? Жоқ, басынан аяғына дейін бірдей ғана, бір ғана саны аяғына шығып берді. 01 кімде, 02 кімде алайтындар? Жоқ, ол жерде екеуі де бірдей. Бізде 77-ден басталады, 828, 818 деген разница бар. 01.
нөмірлерін таратып отырған ба? Бұл қалай кетті? Бұл кісілерге де бірдей номер алып беріп қойды. Оны айтып берсеңіз ол енді. Жоқ, бұл жағы жоқ, секрет. Асан қызғаншақ екен. Сіз қызғаншақсыз ба? Қызғаншақсыз ба? Өте қатты қызғаншақпын негізі. Жақсы, мінездеріңіздің жалпы арадағы түсіністіктің, ауызбіршіліктің бар екенін көрдік. Тамаша екен, енді көпке үлгі болатындай әрекет. Бауырлар осындай жақындық танытса, сіздерде ақ болсын енді. Көп жылдарға алған жоспарларыңыз, үлкен өмірге алған жоспарларыңыз сондай болсын. Шаңырақ көтерген кезде енді бір отбасының ағайындылары қартайғанша бірдей болып өссе, бірдей болып жетсе, мүдделері, мақсаттары бірдей болса, ол ата-ананың бір үлкен қуаныш деп ойлаймын. Егіздер тақырыбына келген кезде жалпы енді қандай бір физикалық, немесе рухани қажеттіліктер болады? Қандай, мысалы, егіздерді дүниеге алып келген аналарға беретін кеңестеріңіз бар ма, мысалы? Өйткені жас анаға егізді болады дегенді білген кезде, мысалы, менің ойымша шок болады. Шок болады. Кеңестеріңіз бар ма, енді белгілі бір тәжірибелеріңіз бар ма өмірлік? Егізді болады дегенде мен айтарым, ешқандай қиынды жоқ. Ол егіздер бір-бірімен ойнап қана өсіп кетеді, оны байқамай қалады негізі көбінесе. Алғашқы 3-4 жыл дейсіз ғой. Енді шамалы аяққа тұрғанша, шамалы жүргенше оған қарау керек. Болды ары қарай өздері егіздер бір-бірімен ойнап, өзімен-өзі болып кетеді. Көп назар аудармайды. Өздеріңіз егіздің ата-анасы болар ма едіңіз? Болғанды қалайсыздар? Иә, әрине. Қыздар сөйлесінші енді, тұра тұрыңдар. Иә, қалайсыз. Әсем мүлдем сөйлемейді екен. Сабырлы, салмақты. Әлде таңертең енеңізбен кішкене қалжыңдасып, сөз естіп келдіңіз бе? Жақсы. Шатастырып жалатын жағдай күнде боламын, құқары істерді. Жоқ. Болмай мүмкін? Біз жақсы жатамыз, бір-біріміз. Өте жақсы жатамыз. Негізі, мүлдем ұқсамайды негізі ешқайшын. Мен сен ұқсамаймын, Алиасия ұқсамайды деген деймін. Жақсы, енді айырмашылықтар туралы айтайықшы. Сұлуларымыздың айырмашылықтары туралы, өздеріңіздің емес. Менің жарым ұяңдал, сөзге жоқ мүлдем. Әлия өзі сөзшен, әзіл қой. Сыңарлар сондай болады, ә, дейді? Иә, біреуі шостырып болады, біреуіне ұяңдал. Маған ұяңы, маған сөзшені дедіңіздер ма? Жас болғасын, әзілдесіп отырым, көңілдеріңізге жақын алмаңыздар. Ең көп қойылатын сұрақты қоямыз ба? Қой. Айтшы. Кім бірінші дүниеге? Кім бірінші дүниеге келді? Егілерін айтып ойынша мен дүниеге келдім. Асан. Асан. Сосын сен. Ал қыздардан? Мен. Әлия. Әлия. Сосын сен. Енді көп сөйлейтін қыздар. Жақсы, түсінікті. Әдемі сұхбат болды, енді жас болғасын. Мүмкін 5 жылдан кейін осы студияда кездессек, сіздердің бұл ұяңдықтарыңызды, эфирдегі ұялып отырғандарыңызды жеңетін шығар. Сіздер деп үміттенеміз. Әлі талай эфирдің қонағы боласыздар енді. Құрметті көрермен, бүгін бізде ерекше қонақта болған Үсен және Асан, олардың жарлары Әсия мен Әлия. Эфирден алыстамаңыздар, ұлттық арна қосулы болсын. Рахмет сіздерге. Ғасырдың әр кезеңінде Егемен Қазақстан газетіне қазақ әдебиеті классиктерінің біршама еңбектері мен мақалалары жиі жарияланып тұрды. Бұл қатарда жазушы Ғабит Мүсірепов те бар еді. Басылымның бүгінгі бетінен де Ғабит Мүсіреп деген авторды жиі көреміз. Әйгілі қаламгермен аттас болудың өзі жастайынан журналист ретінде қалыптасып, өмірі мен танымының өзгеруіне әсер етіпті. Мен ол кезде 9 сыныпта оқитынмын. Ол кезде Қазақстан пионеріне жазып тұрамыз, қазіргі Ұлан газеті. Сонда 9 сыныпта оқып жүрген кезде мен сол кездегі Шымкент облысының ұмытпасам құрылғым соқ қызынан қаталдым бір қыздан. Ол қыз 10 сыныпта оқиды екен. Ғабит ата, мен біз жақында қазақ совет әдебиетінен сіздің ана туралы әңгімеңізді оқыдық, әсерлендік. Мен де журналист болғым келеді, бірақ әке шешем менің қыз бала журналистің жолы емес деп маған рұқсат бермей отыр. Соған сіз түсіндіріп айтып, хат жазасыз ба деген хат жолдағаны бар маған. Иә, бұл кейіпкеріміз түбінде жазушы болам деп еш ойламапты. Бірақ бала кезінен қолынан қалам мен қағазды тастамай,
Ғабит Мүсіреп деген атпен балалар басылымына шыққан жазбаларын жиі жариялап тұрды. Бірде талапты баланың тырнақалды мақаласын әйгілі Ғабит Мүсіреповтің замандастары байқап қалады. Содан кейін қабырғалы қаламгерді балалар басылымында жарық көрген мақаласы арқылы қалжынмен түйреп отырыпты. Қазір сондай-ақ алаш арыстарының есімін қою трендке айналды. Бұл бір жақсы үрдістерсіз. Мысалы, қазір Мағжан Жұмабаевты кездестіріп қалуыңыз мүмкін. Бірақ ол ақын емес, телеарнада жұмыс істейтін инженер маман. Негізі ол кісі сол, мен атам әкеме қоймақшы болған, бірақ ол кезде Мағжан Жұмабаев әлі толық ақталмаған. Сол себепті енді сол әкемізге айтып, осындай Мағжан Жұмабаев деген алаш партиясының қайраткері, алаш қозғалысының қайраткері бар, ақын бар деп айтып қалдырып кеткен. Сол ниетпен енді менің атымды Мағжан қылып, сол Мағжан Жұмабаев сияқты болсын деген ниетпен қойған болатын. Айтпақшы, біз Мағжанмен әңгімелесіп отырғанда оның Марат Омаров дейтін әріптесі бар екенін білдік. Осы тұста танымал композитор мен аттас жігітті де әңгімеге тартуды жөн көрдік. Есімімді расымен әнші Марат Омаровтың құрметіне ырымдап әжем қойған. Енді әнші болмадым, бірақ аты жөнімнің сәттілік әкелген кездері көп. Бірде қатты асығып тұрғанымда май қызметкері куәлігіме қарап тұрып, үндемей жібере салғаны бар. Я, осындай ырыммен дүниеге келген Ерман Жүрсіннің жөні тіпті бөлек. Оның атын ақын Жүрсін Ерманның өзі қойыпты. Өмірге келейін деп жатқан кезде, өзі күтіп отырған кезімізде, мен Алматыда сол Жүрсін ағамыздың немересінің тойында болдым. Сол тойда жүредік. Аяғысынан хабар келді. Кеп перзент қана кетіп бір жатыр деген. Содан кейін Жүрсін аға айтып едім. Есім қойыңыз балаңызға. Келініңіз осы дегенде кетіп жатыр. Ол ма деді, ол. Онда есімін, мен атамадым ғой, палуан болған өте мақты кісі болған Ерман деп қойды. Болды сіздің бір ауыз сөзіңіз деп. Ішке кіріп екінші тойды басқарып жатырмыз, бірге сыртқа шығады. Сен Ерман деп қоясың ба деді. Иә, қоямын. Сенің атың Иран ғайып дейді, екі атамады, иә. Одан үлкен ұлың аты Иман Жүсіп, екі атамады. Анаң аты Шол тиіп тұра ма дейді. Не істейміз? Ерман Жүрсін деп қойсайшы дейді. Содан болды көке, екеуіңізге ұқсаса жаман болмайды ғой деп, сосын атын ырымдап Ерман Жүрсін атасына сондай болса деп ырымдап қойдым. Әй, ардақты анасы үш баламның, есіңде ме, мен белден ұстаған күн, қаран қалған күн бұл көрінетін, маған сені сүймеген құшпаған күн. Бұл бала да түбі сөз өнерінен алыстамасы анық. Осыдан кейін есімін өміріне әсер етпейді дегенге қалай сенуге болады? Патшасы, сөз сарасы, қиыннан қиыстырар ерданасы. Тілге жеңіл жүрекке жылы тиіп, тептегіз жұмыр келсін айнала сайы. Бүтін сөзбен бұлған сай сөз арасы, ол ақынның білімсіз бейшарасы. Айтушы мен тыңдаушы көбі надан, бұл жұрттың сөз танымас бір парасайы. Әуелі аят хадис сөздің басы, қосарлы бәйіт мысал келді арасы. Қисыны мен қызықты болмаса сөз, неге айтсын пайғамбар мен он алласайы. Мешіттің құтбы ғыған ай құламасы, мінәжәт уәлидердің зарналасы. Бір сөзін бір сөзіне қиыстырар, әрбірі келгенінше өз шамасайы. Ей, жалған өлеңгі әркімнің ағай бар таласы, сонда да солардың бар таңдамасы. Іш алтын сырты күміс сөз жақсысын, қазақтың келістіреді ғай баласай. Ей,
бұрынғы ескі биді тұрсам барлап, мақалдап айта дегені сөз қосарлап. Ақындар ай ақылсыз надан келіп, көр жерді өлең қыпты жоқтан қарыма бе. Қобызбен домбыр алып топтас арнап, мақтау өлең айтып тұу әркім қарнап. Әр елден өлең менен қайыр тілеп, кетірген сөз қадырын жұртты шарылап. Қайда баймақтан шаққа барған таңдап, жиса да бай болмап тойған шамалдап. Қазаққа өлең деген бір қадірсіз бұл жырақ көрінеді солардан дағы. Ескі бейше отырсам бос мақалдап, ескі ақын шамал үшін тұрман зарлап. Сөзсіз елді тыңдаушы сенде түзел, сендерге де келейін енді аяңдап. Батырды айтсам ел шауып алған талап, қызды айтсам қызықты айтсам қыздар малап. Әшейін күн өткізбек әңгімеге, тыңдар едің әр сөзін мыңға балап. Ынсап ұятар намыс сабыр талап, бұларды керек қылмайды ешкім қалап. Терең ой терең ғылым іздемейді, өтірік пен өсекті жүндей сабап. Қолшешектің бірін қатты бірін сәлпелген бұра, қазақ нағыз қазақ емес, нағыз қазақ домбыра деп. Қазақтың енді бүгінгі хабарымызда, таң шолпанда қазақтың домбырасы бір емес екінші рет күмбірлеп отыр. Күмбірлеткен көп таныстыруды қажет етпейтін әнші Жаңабай Өтегенов біздің студиямызда. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Енді Жаңабай мырза, көңіл күйіңіз қалай, халыңыз қалай, қандай жаңалық бар, не істеп жүрсіз? Енді сұрақ көп. Енді көңіл күй тамаша, бәрі керемет. Аллаға шүкір, бүгінгі жұма күні сіздермен жолығып отырмыз. Сондықтан да жаңалықтар енді мынау жаңағы өлең сөздің патшасы сөз сарасы дейтін, биыл Абай атамыздың 175 жылдығына орай бүкіл жаңағы әлеуметтік желіде эстафеталар болып отыр. Сондықтан енді біз әнші болғаннан кейін, жаңағы жыр терме айтатын болғаннан кейін барлығы өлең оқып жатыр да, сол кезде маған эстафета Әділ Орынбасарұлы дейтін досымнан қабылдаған кезде ой келді, осы мен әншімін ғой, енді өлеңді оқып беруге де болады, бірақ барлығы өлең оқып жатыр, енді мен бір өзгешелік болсын, әуен қосып көрейін деп, сол осы өлең сөздің патшасын сөз сарасын алып, осы домбыраға қосып, күйдің сарындары бар, жырдың сарындары бар, үлкен ағаларымыздан естіген әуенмен салып қарап отырсам, осы әуенге келеді екен, сосын осы әуенді сөйтіп шығарып көрдім. Енді жастар сізді көбінесе эстрадалық бағытта жақсырақ таниды деп артық айтқанымыз емес. Осы бағыттағы, яғни домбырамен үйлесімді тапқан дүниені қалай қабылдап жатыр? Енді жастар эстрадалық бағытта жақсы таниды әрине, бірақ енді қазір барлығы да жыр термені тыңдайды деп ойлаймын. Енді жас болғанмен енді менің қатарларым, өзі менің тыңдармандарым да біраз өзі менің қатарларым болып келеді. Бізді есейіп келе жатырмыз, енді бізді 30-ға келіп қалдық мысалы. Сондықтан да сол жасымен өзі осы әндерді реттеліп, сарапталып, өзі жасына, өзінің деңгейіне сай әндер өз репертуарға келіп жатыр. Енді есейіп келе жатырмын деп айтып жатырсыз. Мына Инстаграм желісінде көбірек осы домбырамен былайша айтқан кезде термелердің орындауын көбірек жиірек көріп жүрміз. Осы ретте айтқым келіп отырғаны, мына эстрадалық бағыттан сәл алшақтап бір кету жағы жоспарда бар ма, әлде қалай? Немесе енді ол жақ шығармашылық сәл топырау болып жатыр. Енді барлығы өнер ғой, барлығы өнер. Біздің мен негізі осы қазақ ұлттық өнер университетінде дәстүрлі халық әні кафедрасын бітірген, осы домбыраменен. Бірақ енді біздің алған ұстаздарымыздың өзі оркестрмен, ансамблмен өлең айтады да, мысалы жаңағы кезінде ғарекеңдер, Манар Бегежановтар, Ғалифолла Құрманғалиевтер, біз мысалы үлгі тұтатын ұстаздарымыз, олар оркестрмен де операны да айтқан. Сондықтан ол эстрадалық бағытта да әндер, домбырамен де бағыттағы әндер,
барлығы да айта беру керек негізі. Иә, мен бір уақытта ұстанам деген қазір жігітке жету өнері де аз. Шыны керек, қазір бір жігіттердің басынан бір емес бірнеше өнер табылды. Ол бағытта не жаңалық болып жатыр? Ол бағытта әзірге жаңалық, ондай айталықтай жаңалық жоқ. Енді қазір барлық жаңағы осы терме жыр саласына көңіл бөліп жатырмыз. Ол былайынша айтқанда қазір шыны керек мен енді әнді қатты алға қалған адаммын. Жаныма жақын бір оң жан басқа келетін осы менің айтатын әнім ау дейтін әнді кезіктіре алмай жатырмын былайынша айтқанда. Енді яғни Жаңабай Өтегеновті алдағы уақытта енді мына еліміздегі жалпы әлемдегі дүрбелең басылып үлкен залдарды толтыратын кезеңдер басталған кезде сіздің бір кешіңізді осындай бағыттағы яғни қазақы терме айтатын яғни эстрадалық бағыттан сәл-сәл кетіп осы жақты көбірек қолға алады деген енді көрерменнің ойына деп жауап бере аласыз ба? Жоқ, әрине. Енді ол эстрадалық бағытта болады, жырда терме де болады. Мен енді эстрадалық бағытпен тыңдарманды, көрерменді жинап келіп енді оған енді былайынша айтқанда сол арқылы жинап былайынша айтқанда терме айтып берсең ол да жақсы нәрсе деп ойлаймын тыңдарман үшін де. Енді 30-дан 40-қа келіп қалған мысалы үлкейіп есейіп қалған ағаларымыз енді әнді де тыңдайды, жырды да тыңдайды ғой қазір енді. Сондықтан да жырын да беру керек, әнін де беру керек, күйін де тартып беру керек шама келсе. Соның барлығына енді тақырыпты сәл-сәл ауыстырайық. Жаңабай Өтегенов егер әнші болмағанда темір жолшы болушы еді деген ақпарат қаншалықты рас? Рас. Енді естуімізше әулетіңіз бойынша барлығы темір жолшылар деп естідік. Жалпы осы ақпарат жайында, осы турасында айта кетсеңіз. Иә, мен қайнарала өстің сөзіне жазылған Құралым Олжановтың «Қазақстан темір жолы, жолдың керім жолы» дейтін ән жазғанбыз. Оның қасында жігіттер де барлығы, достарым да, өнердегі жүрген азаматтардың барлығы былайынша айтқанда таңғалды, неге ондай «Қазақстан темір жолы»? Не үшін деп? Аяладан кейін адам «Қазақстан темір жолын» айта ма деген сияқты пікірлер айтты. Мен енді темір жолдың нанын жедім. Өйткені әкем зейнетке шықты темір жолдан. Анам темір жолдан зейнетке шықты. Үйде барлығы, енді ағаларым барлығы үйде. Сізді өнерге қалай жіберіп жүр? Қалай рұқсат берді? Енді үйде бір үйге бір бақсы болсын дегенде ше. Енді өнерге мен өзім таңдадым мұны. Бұл жолды өзім айттым. Үйдегілерге де барлығына айтқан кезде ешқандай қарсылық білдірген жоқ. Өзім сосын жыр терме айттым басында мен. Дәстүрлі әндер айттым. Содан кейін де ол керек, сенім жібергенім ол керек. Енді бірден эстрадалық бағытта жіберсем мүмкін. Енді Жаңабай мырза, осы ретте біздің көрермендеріміз сіздің замандастарыңыз емес, жастар көбісі. Енді домбыраны тыңдадық, енді эстрадалық бағытта әнді тыңдайшы жазып жатыр, бірақ қазір шағын үзілістен кейін ол әнді де тыңдай жатамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Қасиетті таңның эфирі міне өз мәресіне келіп қалды. Қыздар күн сауалына дұрыс жауап берген көрерменіміздің есімін біз Инстаграм желісіне жазамыз. Иә, Таңшолпан төменгі сызықша ТВ біздің парақшамыз. Ал біз осы аптаның соңғы күнін бүгін қорытындылаймыз, бастаймыз, айтпақшы. Күндеріңіз сәтті өтсін, ұлттық арна әрдайым қосулы болсын. Жақындарыңызға жылы сөз айтып жүріңіздер. Жаным ау қарайсың мөлдіреп көз моншағым, сен ғана айтатын елжіреп сөз аңсадым. О, менің жүрегім, жүрегім әппақ арым, мен үшін жайқалған гүл едім бақта жаным. Арманым мені аяла, аяла тағы аяла, жанымның бағын саяла, сағынғаным. Арманым мені аяла, аяла тағы аяла, жанымның бағын саяла, жаным жаным. Сезім алаулап көзінде жыр шалғымда, мен сүйген от мөлдір сезімге кір шалдырмай.
жанымның бағын саяна.